Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы табиғатқа саяхат. Ж дыбысы мен әрпі. Бүгінгі сабақта тақырыпқа байланысты сызба, сурет, белгі қолданып сөйлемдер құрастырасыңдар. Сөз мағыналарын ажыратасыңдар. Көркем жазуға дағдыланасыңдар. Сабағымызды ребус шешуден бастаймыз. Ребуста Ж әрпі және қайықтың суреті берілген. Қайықтың суретінің жоғарғы жағында тұрған үтірге назар аударыңдар. Ребустың шешуінде қандай сөз шығады? Ойланып көріңдер. Я балалар, қайық сөзіндегі бірінші тұрған қ дыбысының орнына Ж әріпін қойып, сөзді оқып көрейік. Жайық. Сендер де дұрыс таптыңдар деп ойлаймын. Жайық деген не? Мағынасын қалай түсінесіңдер? Я балалар, жайық өзеннің аты. Жайық сөзі қандай дыбыстан басталып тұр? Дұрыс айтасыңдар, Ж дыбысынан басталып тұр. Есімізге түсірейік, Ж дыбысы қандай дыбыс? Жарайсыңдар, дауыссыз дыбыс. Жайық сөзіне дыбыстық талдау жасаймыз. Барлығы неше дыбыс, неше әріп бар? Дұрыс, 5 дыбыс, 5 әріп бар. Ж дыбысы дауыссыз. А дыбысы дауысты, И дыбысы дауыссыз, А дыбысы дауысты, Қ дыбысы дауыссыз. Сөзде неше буын бар? Жайық. Екі буын бар. Олай болса, бүгін Ж дыбысы мен әрпі туралы сабағымызды жалғастыратын боламыз. Берілген суреттерді пайдалана отырып, Ж дыбысының сөздегі орнын анықтаймыз. Алдымен суреттерді атап шығайық. Жүзім, жұлдыз, қонжық, жұмыртқа, жылан, жеті, жүзік, тәж. Балалар, бұл сөздерде Ж дыбысы сөздің қай жерінде кездеседі? Я, жүзім, жұлдыз, жұмыртқа, жылан, жеті, жүзік сөздерінде Ж дыбысы сөздің басында кездеседі. Ал қонжық сөзінде Ж дыбысы сөздің ортасында кездеседі. Тәж сөзінде Ж дыбысы сөздің соңында кездеседі. Енді осы сөздерді буынға бөліп оқиық. Жүзім. Жұлдыз, қонжық, жұмыртқа, жылан, жеті, жүзік. Тәж сөзі бір буынды сөз, өйткені бір ғана дауысты дыбыс бар екен. Балалар, сөздерді буынға бөле отырып, не байқадыңдар? Ж дыбысы жалғыз өзі тұрып буын құрай ала ма екен? Өте жақсы. Ж дыбысы дауыссыз дыбыс болғандықтан жалғыз тұрып буын жасай алмайды екен. Жарайсыңдар. Адамдар жақсы деді сиыр. Адамдар жаман деді сыңар мүйіз ешкі. Балалар, сиыр мен ешкі неліктен бұлай деді? Ол үшін сиыр мен ешкінің сөздерін толықтырып, мәтінді қайта оқып көрейік. Бос яшықтарда қандай сөздерден құралған сөйлем болуы керек, ойланып көріңдер. Дайын болсаңдар, жауабымызды салыстырайық. Адамдар жақсы деді сиыр. Олар бізге жем, су береді. Адамдар жаман деді сыңар мүйіз ешкі. Олар менің мүйізімді сындырды. Малдың мүйізін сындыруға, жануарларды ұруға болмайды. Бұл жаман әрекетке жатады. Адамдар үй жануарларына жем, су, шөп береді. Күн суықта жылы қораға кіргізіп, қамқорлық жасайды. Бұл жақсы әрекетке жатады. Балалар, мәтіннен мағынасы қарама-қарсы сөздерді тауып оқыңдар. Жақсы, жаман. Бұл сөздер мағынасы қарама-қарсы сөздерге жатады. Сендер де дұрыс таптыңдар деп ойлаймын. Сұрақты мұқият тыңдай қойыңдар.
жолға шығатын адамды кім дейді? Сұрақтың жауабын сызбаға қарап болжап көріңдер. Я балалар, жолға шығатын адамды жолаушы дейміз. Келесі сұрақты тыңдай қойыңдар. Жолаушыға айтылатын тілек сөз қандай? Я балалар, жолға шыққан жолаушыға жолым болсын деген тілек сөздер айтылады. Енді суреттер мен сөздерді пайдаланып, мағынасы қарама-қарсы сөздерді тауып көріңдер. Жуан. Жуан сөзіне мағынасы қарама-қарсы сөз қандай болады? Ойланып көрейік. Дұрыс айтасыңдар. Жуан жінішке. Келесі. Алыс сөз не? Мағынасы қарама-қарсы сөз қандай сөз? Жарайсыңдар. Жақын. Балалар, мына тұрған ағаш алыста орналасқан, сондықтан кішкентай болып көрінеді. Ал жақында орналасқан ағаш үлкен болып көрінеді екен. Жазу кезіндегі ережені еске түсірейік. Жазу жазғанда төзі отырыңдар. Дәптерді көлбеу қойыңдар. Қаламды дұрыс ұстаңдар. Дәптерді ашып, жазу жолының бірінші жолына жы әріпінің бас әріпі мен кіші әріпін көркем етіп жазыңдар. Жазу барысында әріптердің байланысына, бас әріп пен кіші әріптің биіктігіне назар аударыңдар. Берілген сөйлемді бірге оқиық. Жанат жолға шықты. Жандос жүзім жеді. Оқыған сөйлемдеріңді жазу жолының келесі жолдарына көшіріп жазыңдар. Жазу кезінде сөйлемнің бірінші сөзі бас әріппен жазылып, соңына нүкте қойылатынын ұмытпаңдар. Үлкен жолдың ортасынан сәл төмен қаламды қоямыз. Солдан оңға қарай доға сызықты үлкен жол ортасынан айналдырып, төмен түсіреміз де, жазу жолының төменгі сызығына тигізе, солға қарай доға сызып, сәл көтереміз. Жазу жолының жоғарғы сызығының доға сызықпен қиылысқан тұсына қаламды қойып, оңға қарай үлкен жол ортасына дейін көлбеу сызық түсіреміз. Бұрыш жасай отырып, тік сызықты жазу жолының төменгі сызығына дейін жалғастырып, оңға қарай бұрыштап, көлбеу сызықты жазу жолының үстіңгі сызығына дейін көтереміз. Бастапқы нүктенің тұсынан екінші доға сызықты оңнан солға қарай жүргіземіз. Бұл Ж әріпінің бас әріпі. Ж әріпінің кіші әріпін жазу үшін жазу жолының ортасынан жоғары қаламды қоямыз. Солдан оңға қарай үстіңгі сызыққа тигізе доға сыза отырып төмен түсіреміз. Астыңғы сызыққа тигізе солға қарай иеміз. Доға сызықтың ортасына қаламды қойып, үстіңгі сызыққа дейін көлбеу сызық жүргіземіз. Сызықты астыңғы сызыққа жеткізіп оңға қарай бұрыштап, көлбеу сызықты жазу жолының ортасына дейін көтереміз. Осы сызықпен ұштасатындай оңнан солға қарай жолды толтыра тағы да доға сызық сызамыз. Осылайша дәптерге Ж әріпін жазуды жалғастырамыз. Бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта не білдіңдер? Тақырыпқа байланысты сызба, сурет, белгі қолданып, сөйлемдер құрастырдыңдар. Сөз мағыналарын ажыратып, көркем жазуға дағдыландыңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, балалар. Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы ежелгі ата-бабаларымыз. Бүгінгі сабақта ежелгі ата-бабаларымыз сақтар туралы білесіңдер. Сақ қаншайымы тәмереспен танысасыңдар. Оқушылар, қазір ойын ойнаймыз. Ол көшпелілер деп аталады екен. Қазір мен көш қозғалды деген кезде сендер
kanday zattar alatındarında oylanıp oturumdar. Olay bolsa, oyunumuzda bastayımız. Köş kozgaldı. En aldımen nene alamız? Kiyiz üydü alamız. Tek emet alamız. Әбдіре аламыз. Көрпе төсек алады екенбіз. Ыдыс, аяқ. Киім алады екенбіз. Оқушылар, осы жердегі әбдіре деген сөз мағынасын білесіңдер ме? Ол үлкен сандық екен. Ал текемет киіз үйге төсейтін төсеніш екен. Оқушылар, біз неге осы көшпелдер ойынын ойнадық? Себебі, біздің ата-бабаларымыз кезінде көшіп қонып жүрген екен. Суретке назар аударамыз. Балалар, суретте біздің ежелгі ата-бабаларымыз сақтар бейнеленіпті. Сақтар біздің заманымыздан бұрынғы 1000 жылдықта Орта Азия мен Қазақстанды мекендеген ежелгі тайпа екен. Сақ тайпасы өздерін Сақа, Сақ деп атапты. Гректер оларды скифтер деп атаған екен. Оқушылар, сақтар туралы бейне материалды тамашалайық. Сақ тайпалары байтақ даланы біздің дәуірімізден 1000 жыл бұрын мекендеді. Олардың қоныстары Хинган таулары мен Карпат тауларының арасына созылып жатты. Суалайланы бағатын екі дарияның ар жағында жазық дала басталады. Осы далада Сақ деп аталатын халық тұрады. Парсыны бірінші Дарий патша билеген дәуірдегі шежіреде сақтарды бірнеше тайпаға бөлген. Парадарайы дегені су жағасында тұрады. Бұл қазіргі Каспий бойы екен. Тиграхаут, яғни шошақ бөрікті деп сипатталған сақтар екі өзеннің төменгі ағысын мекен еткен. Ол екі өзен Сырдария мен Амудария екені түсінікті. Үшінші тайпа Хаумаварга деп аталады. Олардың тұрған тұсы деп Балқаштың солтүстігі көрсетіледі. Бұл қазақтың сарыарқасы, ал Хаумаварга қазіргі тілге қымыз ішушілер деп аударылады. Көне жазба бойынша 4-ші тайпа Аримаспы, демек алтын өндірушілер деп аталған. Ол тайпаның мекені деп Алтай мен Тарбағатай арасы нұсқалған. Кейін археологтар тура осы аймақтан Сақ дәуірінің бірнеше алтын киімді билеушілерінің мүрдесін тапты. Алтайда қазба жұмыстарын жүргізіп, нәтижесін саралаған тарихшылар Сақтарда алтын өңдеудің жоғарғы технологиясы болғанын анықтады. Оқушылар, бейне материалдан сақтар туралы білдік. Олар жауынгер халық болған екен. Көрші елдерге жиі шабуылдап, қорқыныш тудырып отырған екен. Енді сақтар қандай шаруашылықпен айналысты? Қазір танысып көрейік. Олар жылқыны өсірді. Мініс көлігі ретінде пайдаланды. Қойды өсірді. Қойдың жүні мен терісін пайдаланды. Сыйыр. Сыйырдың сүтінен сусын жасады. Ал түйені көш көлігі ретінде пайдаланды. Көшпенді өмірде өте қажетті көлік болды. Саудамен айналысты. Қалалар пайда болды. Келесі қол өнері жақсы дамыған екен. Балалар алтын адам. Бұл суретті бұрын көріп бедіңдер. 1970 жылы Есік қорғанынан алтын адам ескерткіші табылды. Оны археолог Кемел Ақышып тапқан. Алтын адамның киімі 4000-ға жуық алтын әшекеймен безендірілген. Бас киімі кейінгі қазақ киімі үлгілеріне ұқсас. Биік, шошақ төбелі, ұзындығы
70 сантиметр. Алтын адам сол кездегі сақтарда мемлекеттік өркениет болғандығының дәлелі. Міне балалар, бұл алтын адам сақ жауынгер екен. Енді Есік қорғанынан тағы да табылған құнды жәдігердің бірі күміс тостаған. Бұнда 26 таңбамен екі жолға жазылған жазу анықталған. Бұл жазудың құндылығы сақтардың тілі түркі тілінде жазылған екен. Біздің қазақ тіліміз түркі тілі. Сондықтан сақтарды ата бабаларымыз деп айтатынымыз осыдан екен. Сақтардың қолөнері аң стилінде болды. Алтыннан әр түрлі аң бейнесінде мүсіндер жасады. Сондықтан сақтардың қолөнері аң стиліндегі өнер деген атпен әлем тарихына белгілі болды. Көшпелі тұрмыс салтына орай, олар дөңгелекті көлік, тері мен ағаштан ыдыстар, жебе, пышақтар, тағы басқа заттар жасады. Оқушылар, суреттен кімді көріп тұрмыз? Бұл сақ қаншайымы Тамирис екен. Бұл Тамирис. Атақты сақ қаншайымы. 5 жасында атқа мінген. 6 жасында қолына қылыш алған. Сақ қаншайымы Тамирис батыл, ер жүрек әрі сымбатты болған. Ол парсы елінің патшасы Кирден өз жерін қорғап қалды. Оқушылар, сақ қаншайымы Тамирис туралы бейне материалды тамашалайық. Сен Тамиристі, яғни Тұмар патшайымның кім екенін білесің бе? Біздің дәуірімізге дейінгі 570-520 жылдары ержүрек массагет, яғни түркі сақ халықтарын билеген әйел патшайым Тамиристің ерлігі тарихта белгілі. Сол заманда төрт құбыланың билеушісі атанған парсының әйгілі патшасы Кир массагеттерге қарсы соғысты. Ешкімнен жеңіліп көрмеген парс әскерлері Тамирис бастаған біздің ата-бабаларымыздан тас талқан болып жеңіледі. Соғыс құмар Кир патша да сол шайқаста Тамиристің қолынан мерт болады. Оқушылар, суретке назар аударамыз. Нені аңғардық? Ежелгі заман көліктері мен қазіргі заман көліктерін көріп отырмыз. Сақтар қандай көліктерді пайдаланды? Олар жүкті тасу үшін түйеге жегетін арбаны, кегезде ат арбаны да пайдаланған екен. Ең алғаш рет сақтар доңғалағы бар арбаны ойлап тауыпты. Ал енді қазіргі заманғы көліктерге нелер жатады деп ойлайсыңдар? Автобус, жеңіл көліктер, трамвайлар жатады екен. Ал енді болашақта қандай көліктер шығады деп ойлайсыңдар? Сумен жүретін көлік, күн қуатын пайдаланатын көліктер шығады. Оқушылар, бүгінгі сабақта біз нені білдік? Ежелгі ата-бабаларымыз сақтар туралы білдіңдер. Сақ қаншайымы Тамириспен таныстыңдар. Сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы адамдар ғарышты қалай зерттеді. Бүгінгі сабақта адамдардың ғарышты қалай зерттеген білесіңдер. Балалар, сабағымызды ойынмен бастағым келіп тұр. Қазір сендер өздеріңді ежелгі замандағы адамдардың орнында елестетіңдер. Өздеріңді кең далада, түнде жүрміз деп ойлаңдар. Айналада қазіргі замандағы сияқты биік үйлер жоқ. Ұшы қиыры жоқ кеңістік. Алыста жануарлар жайылып жүр. Аспанға қараңдар. Сендер нені көресіңдер?
Әрине, балалар, сендер аспаннан айды және жұлдыздарды көресіңдер. Ал жұлдыздарды, айды және күнді бақылау ежелгі адамдарға көптеген астрономиялық жаңалықтарды ашуға көмектесті. Балалар, суретке қарайықшы, адамдар не істеп отыр? Адамдар аспанды бақылап отыр. Адамдар жұлдыздарды көріп, олардан шоқ жұлдыздарды құрап, атау берді. Себебі, адамдар кейбір жұлдыздар тобының белгілі бір бейне құрайтынын байқады. Балалар, адамдарға жұлдыздарды және шоқ жұлдыздарды бақылау не үшін қажет болған? Себебі, шоқ жұлдыздардың көмегімен кеңістікті бағдарлауды үйренген. Балалар, ерте замандағы адамдар тіршілік ету үшін не қажет болған? Олар немен айналысқан? Әрине, балалар, ерте замандағы адамдар тіршілік ету үшін диқаншылықпен және мал шаруашылығымен айналысқан. Балалар, жылдың қай мезгілінде егін егуге болады? Әрине, жылдың көктем мезгілінде егін егуге болады. Ежелгі замандағы адамдар егін жақсы өсу үшін жаңбыр керек екенін білген. Олар аспан денелерін бақылау арқылы жаңбыр жауатын уақытты болжаған. Тағы да адамдар қандай жаңалықтарды ашқан? Адамдар айдың пішіні өзгеретінін байқаған. Нәтижесінде алғашқы ай күнтізбелері пайда болды. Алғашқы ай күнтізбелерінің ортасында ай мен күннің бейнесі бейнеленген. Ендеше балалар, ай туралы бейне материалды тамашалайық. Аспан денелер арасындағы жерге ең жақыны ай. Ай жердің табиғи серігі, жарық шығармайтын аспан денесі. Ай шар пішінді, беті қатты дене. Айда тіршілік болмайды, онда ауа да, су да жоқ. Түнде ай жарқырап көрінеді, себебі оған күннің сәулесі түседі. Ай толысқан кезде бейнесі анық көрінбейді. Мұны айдың тұтылуы дейді. Айдың тұтылуының ұзақтығы 2 сағатқа дейін жалғасады. Айдың қайта толуына 14 тәулік, 19 сағат кетеді. Сонда әр жаңа ай 29 жарым күнде қайта туады. Ай бетінде қауіп-қатер теңізі, жауындар теңізі және дауыл мұхиты деген мұхит бар. Сен білесің бе, ең алғаш 1969 жылы 21 шілдеде астронавтар Нил Армстронг және Эдвин Олдрин бірінші болып ай бетіне аяқ басыпты. Балалар, бейне материал пайдалы болды деген ойдамын. Ал енді суреттерге қарайықшы. Бұлар нелер? Бұлар күнтізбелер. Алғашқы күнтізбелердің ортасында күн мен ай бейнеленген. Ай атаулары айнала орналасқан. Барлық күнтізбеде күндер мен ай атаулары белгіленген. Сонымен қатар, адамдар уақыттың қанша болғаны анықтау мақсатында күн сағаттары ойлап тапқан. Оны гноман деп атайды. Гноман күннің биіктігін көлеңке арқылы анықтайтын күн сағат. Уақыт өте келе күнтізбелер өзгеріп отырды. Олардың көмегімен адамдар күннің тұтылуын алдын ала білген. Егін егетін уақытты жоспарлаған. Ай күнтізбесінен кейін одан да дәлірек күн күнтізбелері пайда болды. Қазіргі күнтізбелердің көбінде мейрам күндері, ал кейбіреуінде күннің тұтылуы мен шығуы мен батуы жазылады. Әр айдың қалыптасқан атауы бар. Ал сендер ай атауларын білесіңдер ме? Олай болса, ай атауларын менімен бірге атап көріңдер. Қаңтар, ақпан, наурыз, сәуір, мамыр, маусым, шілде, тамыз, қыркүйек, қазан, қараша, желтоқсан. Балалар, бір жылда неше ай бар екен? Әрине, бір жылда 12 ай бар. Балалар, біз өзімізге таныс емес қандай да бір затты қалай зерттейміз? Дұрыс, ұстап көреміз. Мұқият бақылаймыз. Дәмін көреміз. Иіскейміз, тыңдаймыз. Ал адам аспан денелерін қалай зерттейді? Я, балалар, адам аспан денелерін бақылайды. Бірақ балалар, аспан денелерінің барлығына
жақындауға болмайды. Мысалы, күн қатты қызып тұрған шар. Естеріңде сақтаңдар. Астрономия бізден алыс қашықтықта орналасқан аспан денелерін зерттейді. Оларды қолмен ұстау мүмкін емес. Аспан денелері туралы ақпарат алудың негізгі әдісі – бақылау. Балалар, көп деген астрономиялық жаңалықтар ашылған. Сюреттерде берілген астрономиялық жаңалықтарды менмен бірге атап көріңдер. Біріншісі – күн мен түннің ауысуы. Екіншісі – шоқ жұлдыздар. Үшіншісі – күннің көзге көрінетін тәуліктік жолы. Төртіншісі – күн сағат. Бесіншісі – күн күнтізбесі. Ал енді бүгінгі сабақтан алған білімімізді тексеру мақсатында берілген тапсырманы орындайық. Балаға аспанды зерттеу қажет. Оған арнайы құрал керек болады. Оған жету үшін берілген тапсырманы сендермен орындау керекпіз. Балалар, кестеге қарайықшы. Әр әріптің өзінің белгісі бар. Осы белгілерді пайдалана отырып, жасырынған сөзді табайықшы. Дұрыс таптыңдар деп ойлаймын. Жасырынған сөз күн сағат екен. Балалар, сабақ барысында көп деген мәліметтер білдіңдер. Ендеше, берілген тұжырымдарды мұқият тыңдаңдар. Егер тұжырым дұрыс болса, иә деп жауап беріңдер. Ал дұрыс емес болса, жоқ деп жауап беріңдер. Бірінші, күнді, айды және жұлдыздарды бақылау ежелгі адамдарға көп деген астрономиялық жаңалыға шуға көмектесті. Иә, жарайсыңдар балалар. Екінші, шоқ жұлдыздардың көмегімен жер бағытын анықтай алмаймыз. Жоқ, керісінше, шоқ жұлдыздардың көмегімен жер бағытын анықтай аламыз. Үшінші, адамдар ең алдымен жұлдыздарды көріп, олардан шоқ жұлдыздарды құрастырды. Дұрыс жауап бердіңдер деген ойдамын. Дұрыс жауабы – иә. Төртінші, адам аспан денелерін бақылай алмайды. Жоқ, адам аспан денелерін бақылай алады. Бесінші, аспан денелерін бақылау нәтижесінде жаңбыр жауатын уақытты анықтаған. Иә, дұрыс таптыңдар. Өте жақсы балалар. Келесі тапсырманы орындайық. Берілген сюреттерден астрономиялық жаңалыққа қатысты сюреттерді көрсетіңдер. Жарайсыңдар балалар. Астрономиялық жаңалыққа қатысты сюреттер күн мен түн, шоқ жұлдыздар және күн сағат. Жарайсыңдар балалар. Ал енді бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгін сендер адамдардың ғарышты қалай зерттегенін білдіңдер. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар балалар. Екінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі, жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы – көбейту. Бүгінгі сабақта көбейту амалымен танысасыңдар. Балалар, бірінші тапсырмаға назар аударайық. Сұрақтарға жауап беріңдер. Бір қатарда неше алма бар? Бір қатарда 5 алма бар. Екі қатарда неше алма бар? Екі қатарда 10 алма бар. Үш қатарда неше алма бар? Үш қатарда 15 алма бар. Төрт қатарда неше алма бар? Төрт қатарда
20 алма бар. Балалар, алманы есептеп болса, ендеше кестеге назар аударайық. 5 алмадан 2 рет. Демек, 5-ті 2 рет қосқанда мәні 10-ға тең болады екен. Қосылғыштары бірдей қосындыны көбейтумен алмастыруға болады. Демек, 5-ті 2-ге көбейту. 5 алмадан 3 рет. 5 санын 3 рет алғанда мәні 15-ке тең. 5-ті 3-ке көбейту. 5 алмадан 4 рет. 5 алманы 4 рет қосқанда мәні 20-ға тең. Демек, 5-ті 4-ке көбейту. Көбейтудің компоненттеріне назар аударайық. 5 және 3 сандарының көбейтіндісінің мәні 15-ке тең. Балалар, осындай өрнекті көбейтінді деп атайды. 5 саны 1-ші көбейткіш, 3 саны 2-ші көбейткіш, 15 саны көбейтіндінің мәні. Көбейтуді белгілеу үшін нүкте түріндегі және X таңбасы арқылы белгілейді. Түсіндіре отырып орындаңдар, қосындыны көбейтінді түрінде жазыңдар. 2 саны 3 рет қосылған қосындыны көбейту түрінде жазу үшін 2-ні 3-ке көбейтеміз. Балалар, осы үлгіде қалған өрнектерді есептеп көріңдер. Өздеріңді тексеріңдер. 3 саны 7 рет қосылған қосындыны көбейтінді түрінде жазу үшін 3 және 7 сандарының көбейтіндісі деп жазамыз. 7 санын 5 рет қосқандағы қосындыны 7 және 5 сандарының көбейтіндісі түрінде жазамыз. 12 саны 4 рет қосылған қосындыны 12-ге 4-ті көбейту деп жазамыз. Жарайсыңдар балалар. Сендер қосындыны көбейту түрінде жазуды үйрендіңдер. Келесі тапсырмаға назарымызды аударайық. Түсіндіре отырып орындаңдар. Көбейтіндіні қосынды түрінде жазыңдар. 3 және 4 сандарының көбейтіндісін қосынды түрінде жазу үшін 3 санын 4 рет қосамыз. Балалар, осы үлгі бойынша қалған көбейтінділерді қосынды түрінде жазыңдар. Өздеріңді тексеріңдер. 5 және 2 сандарының көбейтіндісін қосынды түрінде жазу үшін 5 санын 2 рет қосамыз. 8 және 5 сандарының көбейтіндісін қосынды түрінде жазу үшін 8 санын 5 рет қосамыз. 2 және 9 сандарының көбейтіндісін қосынды түрінде жазу үшін 2 санын 9 рет қосамыз. Балалар, көбейтіндіні қосынды түрінде жазуды үйрендіңдер. Екінші тапсырмаға назар аударайық. Қосудың көмегімен үлгі бойынша есептеңдер. 40 және 2 сандарының көбейтіндісін қосудың көмегімен есептеу үшін 40 санын 2 рет қосамыз. Мәні 80-ге тең болады. Балалар, осы үлгіде қалған өрнектерді есептейік. Өздеріңді тексеріңдер. 9 және 3 сандарының көбейтіндісін қосудың көмегімен есептеу үшін 9 санын 3 рет қосамыз. Мәні 27-ге тең. 100 және 3 сандарының көбейтіндісін 100 санын 3 рет қосамыз. Мәні 300-ге тең. 22 мен 3 сандарының көбейтіндісін қосудың көмегімен есептеу үшін 22 санын 3 рет қосамыз. Мәні 66-ға тең. 3 және 5 сандарының көбейтіндісін қосудың көмегімен есептеу үшін 3 санын 5 рет қосамыз. Мәні 15-ке тең. 21 мен 2 сандарының көбейтіндісін қосудың көмегімен есептеу үшін 21 санын 2 рет қосамыз. Мәні 42-ке тең. Қосудың көмегімен үлгі бойынша есептеңдер. Өлшем бірліктерімен берілген көбейтуді қосудың көмегімен есептеу үшін 5 сантиметрді 2 рет қосамыз. Мәні 10 сантиметрге тең. Балалар, осы үлгі бойынша қалған өрнектерді есептеп көріңдер. Өздеріңді тексеріңдер. 7 литрді 4-ке көбейту үшін 7 литрді 4 рет қосамыз. Мәні 28-ге тең. 30 килограммды 3-ке көбейту үшін
30 kilogramdı 3 ret kosamız. Mäni 90 kilogramğa teñ. 50 santimetrdi 2-ge köbeytü üçin 50 santimetrdi 2 ret kosamız. Mäni 100 santimetrge teñ. 22 decimetrdi 3-ge köbeytü üçin 22 decimetrdi 3 ret kosamız. Mäni 66 decimetr boladı. 300 gramdı 2-ge köbeytü üçin 300 gramdı 2 ret kosamız. Mäni 600 gramğa teñ. 3-ci tapsırmağa nazar aldaraq. Esepti şığarındar. A nusqası. Mektep asxanasına 100 kilogram dändi daqıldar akelindi. Onun 50 kilogramı kırış, 28 kilogramı qara qumıq, qalğanı arpa jarması boldı. Mektep asxanasına neşe kilogram arpa jarması akelindi. Esep tüsünükti bolsa, eseptin sızbasın sızayık. Sandı direktörmen toltırayık. Barlığı 100 kilogram dändi dağıldar. 50 kilogram kürüş, 28 kilogram qara qumıq. Arpa jarması belgisiz eken. Endişe eseptin şeşuğun tabamız. Eseptin şeşuğuna nazar aударayık. 100 kilogramdan 50 және 28 сандарының қосындысын азайтамыз. Мұндағы 100 килограмм дәнді дақылдардың массасы. 50 килограмм күріштің массасы. Ал 28 килограмм қара құмықтың массасы. Демек, 100-ден 78-ді азайтқанда мәні 22 килограммға тең екен. Есептің жауабы: мектеп асханасына 22 килограмм арпа жармасы әкелінді. Жарайсыңдар балалар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Ән нұсқасы. Есепті санды деректермен толықтырыңдар және оны шығарыңдар. Әлияның анасы дүкеннен бірнеше килограмм сәбіз, ал одан бірнеше килограмм артық пияз сатып алды. Ал сәбіз бен пияз қанша болса, сонша килограмм картоп сатып алды. Әлияның анасы неше килограмм картоп сатып алды? Есепті санды деректермен толықтырайық. 3 килограмм сәбіз, ал пияз 2 килограмм артық болсын. Есеп түсінікті болса, есептің сызбасын сызайық. Санды деректермен толықтырамыз. 3 килограмм сәбіз, ал пияз белгісіз. 2 килограмм артық екен. Сәбіз бен пияздың массасы қанша болса, картоптың массасы сонша екен. Есептің шешуіне назар аударайық. Алдыменен пияз қанша екен табамыз. Ол үшін 3 килограммға 2 килограммды қосамыз. Сонда 5 килограмм болады. 5 килограммға 3 килограммды қосамыз. 8 килограмм болады. Есептің жауабы: Әлияның анасы 8 килограмм картоп сатып алды. Жарайсыңдар балалар, сендердің де жауаптарың осылай болды деп ойлаймын. Сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта көбейтудің компоненттерінің атауларын білдіңдер. Қосындыны көбейтінді түрінде және көбейтіндіні қосынды түрінде жазуды үйрендіңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар балалар. Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы тазалықты сүйемін. Бүгінгі сабақта нақыл сөзді оқисыңдар, шығарманың негізгі ойын анықтайсыңдар, тақырып мазмұнына сай мақал мәтелдермен танысасыңдар. Балалар, сабағымызды бастамас бұрын мультфильмді тамашалап алайық. Бейне материалға назар аударамыз. Thank you.
Сәби, Дино, сендер не ұмыттыңдар? Қолдарыңды көрсетіңдерші. Сәби, Дино, дастарханға отырмас бұрын не істеуіміз керек? Міне енді дастарханға жайғаса беріңдер. Шәкәрім Құдайбердіұлы. Шығыс Қазақстан облысында туған. Ақын, аудармашы. Балалар, автордың өмірімен толығырақ танысу үшін бейнематериалға назар аударайық. Шәкәрім 7 жасында әкесі қайтыс болып жетім қалды. Атасы Құнанбай оны өз тәрбиесін алып, еркелетіп өсірді. Ақылды бала есейе келе ағасы Абайдың қамқорлығында болады. Оны үлгі тұтып, өнегелі шәкіртін айналады. Абай оның өлеңге деген бейімін ашады. Ол жастайынан әншілік, сазгерлік, суретшілік қабілеттерінен бөлек, ағаштан саз аспаптарын жасайтын болған. Шәкәрім өз бетінше ізденіп, заманындағы білімділердің қатарына қосылды. Ол араб, парсы, орыс тілдерін меңгеріп, шығыс және орыс классиктерінің шығармаларын қазақ оқырманына таныстырды. Жазушы Лев Толстойды ұстаз санап, ақыл кеңес сұрап, хат жазысып тұрған. Шәкәрім 20 жасында, одан кейінде өмірінің басқа кезеңдерінде Шыңғыс елінде болыстыққа сайланады. Ол жаста болса халықтың ауыз біршілігін нығайтып, өлкенің тіршілігін жақсы жолға қойды. Қазақ даласында белең алған барымташылықты тыйды. Шәкәрім билікті мансап емес, халық үшін қызмет етуге мүмкіндік деп түсінді. Бірақ ол саясаттан гөрі білім жолын қуғанды жөн көрді. Шәкәрім Құдайберді ұлының нақыл сөзін бірге оқиық. Еріншектен салақтық, салақтықтан надандық. Бірінен бірі туады. Жоғалар сөйтіп адамдық. Олай болса, нақыл сөздегі адам бойындағы жаман қасиетті білдіретін сөздерге тоқталайық. Салақтық, надандық. Салақтық, яғни тазалық сақтамаулық. Ұқыпсыздық. Ал надандық, қараңғылық және мәдениетсіздікті білдіреді екен. Салақтық еріншектіктен бастау алады. Осылайша салақтықтан надандық туып, адам бойындағы адамдық қасиеттер жоғалады екен. Яғни нақыл сөзден түйген ойымыз салақтық пен надандықтан аулақ болып, таза жүруіміз керек екен. Жарайсыңдар балалар. Ыбырай Алтынсарин. Ол ұстаз, ақын, жазушы, Қостанай облысында туған, тұңғыш қазақ оқулықтарын жазған. Олай болса, Ыбырай Алтынсариннің салақтық әңгімесімен танысайық. Әңгімені менімен бірге түсініп оқыңдар. Кәрім деген өзі жұмысқа тәуір жігіт болса да, жуынып, кірсіз көйлек киіп, таза жүрумен ісі жоқ еді. Әркім айтушы еді, саған не болды Кәрім? Бойыңнан кіріңді ағызып жүргенше жуынсаң болмай ма? Деп. Қолым тимейді, деуші еді. Сөйтіп жүріп, тұла бойын шиқан қаптап, қотыр болды. Осылайша құрысып, тырысып жатқанында әркім сұрайды. Кәрім, саған не болды? Деп. Кәрім айтады екен. Күнәм үшін Құдайдың берген бір сазайыдағы. Оған қарыстаныстары. Рас Кәрім. Құдай тағала таза жүрмеген былғаныш кісіні сүймейді. Тым болмаса, жұмасында бір моншаға түссең, не болмаса, үйіңде сабынмен жуынуды әдет етсең, бұл бәлеге душар болмас едің. Сонымен Кәрімді ауру жататын үйге алып барып, таза жуындырып, таза киіндірді. Ем қылған соң, аз ба көп пе жатып жазылды. Мұнан шыққан соң Кәрім бір зауытқа барып жалданыпты. Өздеріңізге белгілі шығар, зауыттағы нәрселерді бояйтын бояулардың қай-қайсысы да у болады. Бір күні қожасы Кәрімге бір бояуды араластырып қой деп беріпті. Араластырып отырып, кәдімгі үйренген қалыбынша қолын жумастан барып тамаққа отырып, нан жепті. Қолындағы бояудың жұғынының бәрі де жеп отырған нанына жабыса береді.
Bir mezgilde Kerim'nin işi bürüp aura bastaptı. Әлгі бояу, у бояу екен. Олай болса балалар, сөздікпен жұмыс жасап көрейік. Мәтіндегі шиқан сөзі тері ауруының атауы екен. Олай болса балалар, мына берілген сызба бойынша әңгіменің негізгі ойын, басталуын, жалғасуын және аяқталуын тауып көріңдер. Әңгіменің басталуы. Кәрімнің тазалықты сақтамауы. Жалғасуы. Кәрімнің ауырып қалуы, ал аяқталуы, кәрімнің улануы. Демек, әңгімедегі негізгі ой, тазалық, денсаулық, кепілі. Жарайсыңдар балалар. Олай болса, оқыған әңгімеміз бойынша сұрақтарға жауап беріп көрейік. Кәрім қандай жігіт? Дұрыс айтасыңдар балалар. Кәрім тазалықты сақтамайтын салақ, еріншек жігіт екен. Кәрімге таныстары қандай кеңес айтушы еді? Естеріңе түсіріп көріңдер. Жарайсыңдар. Кәрім, бойыңнан кіріңді ағызып жүргенше жуынсаң болмай ма дейтін. Кәрім қандай ауруға душар болды? Ойланып көріңдер. Тұла бойын шиқан қаптап, қотыр болды. Зауытта қандай жағдай орын алды? Дұрыс айтасыңдар балалар. Кәрім уланып қалды. Балалар, Кәрімге бойындағы жаман қасиеттерден арылу үшін қандай кеңес берер едіңдер? Жауаптарыңды дәптерлеріңе жазыңдар. Сонымен балалар, әңгімеден түсінгеніміз еріншектіктен, салақтықтан аулақ болып, спортпен шұғылданып, таза жүруіміз керек екен. Олай болса, тазалық пен денсаулыққа қатысты мақал мәтелдермен танысайық. Тазалық – саулық негізі, саулық – байлық негізі. Балалар, бұл мақалдың мағынасын қалай түсінесіңдер? Дұрыс айтасыңдар балалар, таза адам – сау болады екен, ал денсаулық – байлық. Тәні саудың – жаны сау. Демек, тәні сау адамның жаны да сау болады екен. Ауырып, еміз дегенше – ауырмайтын жол ізде. Ауырып қалғанша, денсаулықты күтіп, дұрыс тамақтанып, таза жүру керек екен. Жарайсыңдар балалар. Тыста көп жүргенің, ұзақ өмір сүргенің. Демек, таза ауада ұзақ серуендеуіміз керек екен. Жарайсыңдар балалар. Бүгінгі сабақ сендерге ұнады деп ойлаймын. Олай болса, сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта тақырыпты болжап, нақыл сөзді оқыдыңдар. Сызбаның көмегімен мәтіннің бөліктерін ажыратып, негізгі ойын анықтадыңдар. Тақырып мазмұнына сай мақал мәтелдерді білдіңдер. Сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңдар. Hello, my dear students. How are you today? Let's start our lesson. We will continue the theme, our body. Балалар, сендермен бірге бүгін our body тақырыбын әрі қарай жалғастыратын боламыз. In today's lesson, we will revise the body parts, use the verbs have got and has got in the sentences, play a game, and read the text My best friend. Бүгінгі сабақта сендермен бірге дене мүшелерін қайталаймыз. Сонымен қатар have got, has got етістерін сөйлемдерде қолдануды үйренеміз. Және де ойын ойнаймыз. Сонымен қатар my best friend мәтінін оқитын боламыз. Let's revise the words from the previous lesson. A head, hair, A nose, a mouth, ears, eyes, hands, legs. I hope you remember these words. Now we should answer this question.
What do we do with the parts of the body? Look at the picture and say the word. Number one, we smell with our yes, nose. Number two, we see with our good job, eyes. Number three, we eat with our the correct answer is mouth. Number four, we walk with our yes, legs. Number five, we hear with our yes, ears. Number six, we touch things with our good job, hands. Жарайсындар, балалар. Well, let's have a little rest and sing a funny song together. Number one, it's a head. Number two, their eyes. Number three, it's a mouth. Number four, it's a nose. Number five, their ears. Number six, their arms. Number seven, their hands. Number eight, their legs. I hope you did a great job. Now look at the rules have got and has got. Let's remember them. Ал енді балалар have got, has got етістерін сөйлемдерде қолдануды еске түсірейік. I, you, we, they есімдіктермен біз have got етістігін қолданатын едік. Ал he, she, it есімдіктермен has got етістігін қолданамыз. Ендеше келесі мысалдарға назар аударайық. The dog has got four legs. The monster has got three eyes. It has got two big ears. Well, boys and girls, let's play a game. Do you like games? I hope you do. Okay, let's start. Ал балалар, сендермен бірге біз қазір ойын ойнаймыз. Бұл ойында біз екі ғаламшарға саяхат жасайтын боламыз. Және сол жақтың тұрғындарымен танысамыз. Ендеше бастадық. I'm traveling to the pink planet. It has got three eyes, two hands and two feet. So, who is it? Yes, it's me. You can see this monster. It has got one big eye, a mouth, and two short legs. So, who is this monster? Let's find. Yes, it's me. Well done.
Now I am traveling to the green planet. It has got a big mouth, a small nose, and five eyes. It has also got four legs. So, who is it? Look at the pictures. Yes, it's me. You can see here 1, 2, 3, 4, and 5 eyes. If you did everything right, you did a great job. Well done. Now it's time to read a text. This text is my best friend. And be ready to do the task after reading. My best friend is an ogre. He looks like a bad ogre, but he is good. My friend has got two arms and two legs. He has got a small nose. His eyes are kind. My friend is green. Who is he? Look at the pictures and find the correct character. Yes, the answer is Shrek. He is Shrek. I think you know Shrek. Okay, the next task is to read the sentences and circle the correct word. Number one, he is very bad or good. What do you think about this one? Yes, he is very good. The next one, he has got two or four arms and two legs. So, what is the correct answer? Yes, of course, two arms. Number three, he has got a big or a small nose. Okay, what do you think about it? Yes, you are right. Small nose. Number four. My friend is green or yellow. So, what is the correct answer? Yes, you are completely right. My friend is green. Well done. Well, let's evaluate yourself. Ал енді өз-өзімізді бағалайық. If you have 4 correct answers, you are excellent. If you have 3 correct answers, you get a good mark. If you have only 1 or 2 correct answers, you can do it better the next time. So, today you have learned the body parts, how to use the verbs have got, has got in the sentences. It's all for now. It's time to say goodbye. Bye, everyone. Үшінші сынып оқушылары, Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, цифрлық сауаттылық, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы негізгі және туынды зат есім.
Biz sendermen ötken sabahta zat esimde ötken bolatınbız. Bugünkü sabahta negizgi jene tuğunda zat esimde anıqtaysıñdar. Mätin mazmunu boyunca pikir bildiruge bağıtталган sıraqtar kurastırasıñdar jene jawap beresiñdar. Berilgen süretterge muqiyat karandar. Bu süretlerde önerdiñ kay türi beynelenген? Кестеле өнері бейнеленген. Ендеше қазіргі оқығалы отырған мәтініміз кестеле өнері туралы болмақ. Ананың асыл арманы атты мәтінді оқимын. Мұқият тыңдаңдар. Баяғы заманда жұпыны ғана үйде бір әйел үш ұлымен тұрыпты. Әйел өте шебер кісі екен. Ол үнемі торқа орамалды жібекпен кестелеп күнелтіпті. Bir күні әйел өзі кестелеген орамалдарын базарға сатуға апарады. Орамалдарын сатып болған соң дүкен аралайды. Бір дүкеннен сондай әдемі сурет көреді. Суретте жеміс ағашының ішіндегі әдемі үй, айналасындағы көгал, оны қақ жарып аққан су, бақта сайраған бұлбұл бейнеленіпті. Әйел бар ақшасына әлгі әдемі суретті сатып алады. Әйел үйге келген соң, суретті балаларына көрсетеді. Сурет ұлдарына да қатты ұнайды. Шеше, осындай үйде мен де тұрар ма екем, дейді. Кіші ұлы Сырбай, егер сіз осы суретті орамалға дәл өзінде етіп кестелесеңіз, сол суреттегі өмірдің ішінде өзіңіз де тұрғандай болар едіңіз, дейді. Бұл да дұрыс екен, осылай етіп бір көрейінші. Дейді де әйел кестелеуге кіріседі. Ана үш жыл кестелеген орамалын сыртқа алып шығып, балаларын қасына шақырады. Орамалдағы ғажайып суретке үш ұлы да таң тамаша қалады. Не деген керемет кесте, ғажайып сурет қой, осындай да шеберлік болады екен ау, деп таңданыпты олар. Балалар, мәтіндегі жұлдызшамен берілген сөздердің мағынасын біліп алайық. Жұпыны. Қарапайым, қарабайыр. Торқа орамал. Ең қымбат жібек мата. Ал енді мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріңдерші. Әйел қандай өнермен айналысады? Кестеле өнермен айналысады. Ол қандай суретті сатып алды? Әдемі үй бейнеленген суретті сатып алды. Әйелдің барлық ақшаға әдемі суретті сатып алу себебі неде деп ойлайсыңдар? Себебі ол сонда үйде тұрғысы келді. Сол үйді кестелеп, орамалға түсірді. Балалар, ендеше кестеле өнері туралы толығырақ білу үшін келесі бейне материалға назар аударыңдар. Бағзы заманнан бері кесте тігу өнері сәндік қолданбалы өнерінің кең таралған түрі болып келеді. Алтайдағы Пазырық, Жетісудағы Бесшатыр қорғандарында табылған кестелі бұйымдардың үлгілері біздің эрамызға дейінгі 5-7 ғасырларға жатады. Қазақстан аумағындағы кесте тігу өнерінің дәстүрі 13-ші ғасырдан көрініс тауып келеді. Қазақ кестесінің дамуы 19-шы ғасырда өзінің шарықтау шегіне жетті. Қолданбалы өнер түрлерінің ішінде кесте тігу ойды көркемдік түрде білдірудегі ең қолжетімді тәсілі болған. Шығармашылық өрдістің даралығы, орындау тәсілінің салыстырмалы түрдегі оңайлылығы ой өріске айтарлықтай еркіндік берген. Қолы босаған уақытта, әсіресе қыстың ұзақ кештері орнаған кезде, әйелдер қыздармен бірге өзінің сүйікті ісіне кірісетін. Бұл шаруамен айналысқанда, олар өзінің қиялындағы сырлы әлемге сүңгіп кететін. Ойластырылған тәсілге байланысты алдын ала әртүрлі қалыңдықтағы жіп дайындалатын. Шеберлер жүннен, мақтадан, жібектен жасалған жіптермен қоса, күміс, алтын, зерлі жіптермен де кесте тігетін. Бұлардан басқа кесте тігуде қосымша меруерт, тана, маржан, көгілдір ақық және ұсақ моншақтар да қолданылатын.
Балалар, келесі берілген сөздерді өз ара салыстырайық. Өнер, өнерпаз. Не өнер? Кім өнерпаз? Сый, сыйлық. Не сый, не сыйлық? Шебер, шеберлік. Кім шебер, не шеберлік? Сурет, суретші. Не сурет, кім суретші? Мұндағы өнерпаз, сыйлық, шеберлік, суретші туынды зат есім. Зат есім негізгі және туынды болып бөлінеді. Негізгі түбірден болған зат есімді негізгі зат есім дейміз. Мысалы, ана, бала, кесте, көз. Түбір сөзге жырнақ жалғану арқылы жасалған зат есімді туынды зат есім дейміз. Мысалы, іскер, суретші, оқулық. Олай болса, тақырыпты толығырақ түсіну үшін келесі тапсырманы орындайық. Мұнда бізге сөздер және жырнақтар берілген. Сөздерімізді бірге оқиық. Кітап, таза, дос, қой, орын, сіз. Ал енді жұрнақтарды оқиық. Шы, хана, лық, ғыш, тық, дық. Балалар, түбір сіздерге тиісті жұрнақтарды жалғау арқылы туынды зат есімдер жасаңдаршы. Бірінші, кітап хана. Келесі, тазалық, достық, қойшы, орындық, сызғыш. Бәрекелді балалар, сендердің де дұрыс орындағандарыңа сенемін. Балалар, келесі тапсырмада бізге мақал берілген. Бұл мақалдағы сөздердің орнына ауысып кеткен. Қане, тауып көріңдерші. Өлеңшінің қолы алтын, өнерлінің сөзі алтын. Қатесін табалдыңдар ма? Өлеңшінің сөзі алтын, өнерлінің қол алтын. Бәрекелді. Ал енді мақалдан туынды зат есімдерді табыңдаршы. Туынды зат есім түбір сөзге жұрнақ жалғану арқылы жасалады. Мұндағы туынды зат есім өлеңші. Өлеңшіні сөз құрамына талдайықшы. Түбірі өлеңші. Жұрнақ. Келесі, өнерлі. Өнерлі сөзінің түбірі өнерлі жұрнақ. Балалар, бізге іскерлер атты өлең берілген. Бұл өлеңді бірге оқиықшы. Дәрігер бала емдейді, жолшы жолды жөндейді. Ұстаз сабақ береді, бағбан жеміс егеді. Ұста темір соғады, балташы ағаш жонады. Диқан тыңды тіледі, ісмер кесте тігеді, кенші жерді қазады, ақын өлең жазады. Ал енді бұл өлеңнен туынды зат есімдерді табыңдаршы. Дәрігер, жолшы, балташы, ісмер, кенші. Бұл сөздерді сөз құрамына талдайық. Дәрігер, түбірі дәрі, гер жұрнақ. Жолшы, түбірі жол, шы жұрнақ. Балташы, түбірі балта, шы жұрнақ. Ісмер, түбірі іс, мер жұрнақ. Кенші, түбірі кен, ші жұрнақ. Бәрекелді балалар, енді сендер де сөз құрамына дұрыс талдай алады деп ойлаймын. Балалар, бүгінгі сабақта нені үйрендіңдер? Негізгі және туынды зат есімді анықтадыңдар. Мәтін мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтар құрастырдыңдар және жауап бердіңдер. Жарайсыңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.
Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кестеден тыс көбейту және бөлу, бекіту сабағы. Бүгінгі сабақта кестеден тыс ауызша көбейтуді және бөлуді орындайсыңдар. Олай болса, алғашқы тапсырмаға назар аударыңдар. Тиімді тәсілмен есептеп, жауабымен сәйкестендір. Балалар, алдымен 700 бен 140-тың қосындысын 7-ге бөлейік. Ол үшін жақшаның ішіндегі амалды орындайық. 700 бен 140-тың қосындысы 840-қа тең. Демек, 840 бен 7-нің бөліндісі тең 840 бен 7-нің бөліндісіне. Бұл бәйтерек монументі екен. Енді 500 бен 150-дің қосындысын 5-ге бөлеміз. Ол үшін 500 бен 150-дің қосындысын табайық. 500-ге 150-ді қоссақ 650-ге тең. 650 мен 5-тің бөліндісі 650 мен 5-тің бөлінісіне тең. Демек, бұл ғимарат опера және балет театры. Келесі кезекте 800 бен 160-тың қосындысын 8-ге бөлеміз. Алдымен жақшаның ішіндегі амалды орындаймыз. Яғни 800 бен 160-тың қосындысы 960-қа тең, 960 бен 8-дің бөліндісі 960 бен 8-дің бөлінісіне тең. Бұл ғимарат ақорда ғимараты. Енді 600 бен 360-тың қосындысын 6-ға бөлейік. Ол үшін 600 бен 360-тың қосындысын табайық. Нәтижеміз 960-қа тең. 960 пен 6-ның бөліндісі 960 пен 6-ның бөлінісіне тең. Бұл ғимарат бейбітшілік және келісім сарайы. Балалар, бұл тапсырманы орындау арқылы Нұр-Сұлтан қаласының көрнекті жерлерімен таныстыңдар. Біз сабағымызды жалғастырамыз. Көбейтудің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін пайдалана отырып есепте. Алғашқы өрнек, 6 мен 2-нің көбейтіндісіне 8 мен 5-тің көбейтіндісін көбейтеміз. Бұл өрнекте көбейтудің ауыстырымдылық қасиетін пайдаланып, алдымен 2 мен 5-тің көбейтіндісіне 6 мен 8-тің көбейтіндісін көбейтеміз. 2 мен 5-ті көбейтсек, нәтижеміз 10-ға тең, ал 6 мен 8-тің көбейтіндісі 48-ге тең. Енді 10-ды 48-ге көбейтсек, нәтижеміз 480-ге тең. Келесі өрнекке назар аударыңдар. 5 пен 20 мен 8-тің көбейтіндісіне көбейтеміз. Бұл жерде көбейтудің терімділік қасиетін пайдалана отырып, алдымен 5 пен 20-ның көбейтіндісін табамыз. Нәтижеміз 100-ге тең. Ал 100-ді тағы да 8-ге көбейтсек, өрнектің мәні 800-ге тең болады. Келесі өрнек, 6 мен 10-ның көбейтіндісіне 6-ға көбейтейік. Алдымен 6 мен 6-ның көбейтіндісін табамыз. Нәтижеміз 36-ға тең. Ал 36 мен 10-ның көбейтіндісі 360-қа тең. Балалар, келесі өрнекте 4 пен 2-нің көбейтіндісін 10-ға көбейту қажет. Ол үшін алдымен 4-ті 2-ге көбейтеміз. Нәтижеміз 8-ге тең, ал 8-ді тағы да 10-ға көбейтсек, өрнектің мәні 80-ге тең болады. Келесі өрнекте 5 пен 10-ның көбейтіндісін 4-ке көбейту қажет. Бұл үшін көбейтудің ауыстырымдылық қасиетіне сүйеніп, алдымен 4 пен 5-тің көбейтіндісін 10-ға көбейтеміз. Нәтижеміз 200-ге тең. Келесі тапсырмаға назар аударыңдар. Ерлерге 40 сырт киім тігу үшін 200 метр мата қажет. 60 метр матадан осындай неше сырт киім тігуге болады? Балалар, бұл сұраққа жауап беру үшін алдымен бір сырт киім тігу үшін жұмсалатын матаның өлшемін табу керек. Бұл үшін 200-ді 40-қа бөлеміз. Нәтижеміз 5-ге тең. Демек, ерлерге бір сырт киім тігу үшін 5 метр мата жұмсалады екен. Енді 60 метр матадан осындай неше сырт киім тігуге болады? Дұрыс айтасыңдар, бұл сұраққа жауап беру үшін 60-ты
5'ге bölemiz. Balalar, 60 pen 5'nin bölünsin kalay tabamız? Ol üçün 60'ı 50 men 10'nın kosınısı türünde yazamız. Kosındını sanga bölü üçün kosılgıçlardan her kaysın sanga bölemiz. Yani 50'de 5'ge bölemiz. Neticemiz 10 katın. Yani 10'da 5'ge bölemiz. Neticemiz 2 katın. Şimdi 10 men 2'nin kosınısını tabamız. Neticemiz 12 katın. Demek 60 metr matadan 12 sırt kiyim tüyüge boladı. Bu tapsırmanın kelesi esebine köşeyik. Yerlerge 40 sırt kiyim tüyü üçün 200 metr mata kajet. Al yerlerden bir sırt kiyimine jımsalgan matağa karaganda balalardın sırt kiyimine 3 metr mata kiyim jımsaladı. Balalarga sırt kiyim tüyü üçün kanşa metr mata kajet? Bu sıraqa cevap beru üçün aldımen yerlerden bir sırt kiyimine jımsaladın matanın uzunluğun tabayık. Ol üçün 200'de 40'a bölemiz. 200 ben 40'nın bölündüsü 5 keten. Demek yerlerge bir sırt kiyim tigu üçün 5 metr mata jımsaladı eken. Al balalarga bodan 3 metr mata kem jımsaladı. Bu sıraqa cevap beru üçün 5 ben 3'tün ayırmasın tabamız. Neticemiz 2 keten. Demek balalarga sırt kiyim tigu üçün 2 metr mata kajet eken. Şimdi keles tapsırmağa köşeyik. Köbeytu tasiline kara, esepteudi jalgastır. Balalar, 111 men 2'nin köbeytinisin tabayık. Ol üçün 111'di razryadtı kosılgıçtarağa jükteyimiz. Yağni 100 kosu 10 kosu 1 türünde alamız. Kosındını sanga köbeytu üçün kosılgıçtardın er kaysın sanga köbeytemiz. Yağni 100'ü 2'ye köbeytemiz. Sodan son 10'da 2'ye köbeytemiz. Jäne 1'di 2'ye köbeytemiz. Şıkkan köbeytindilerden mänin kosamız. 100'ü 2'ye köbeytsek 200 bolat. 10'da 2'ye köbeytsek 20. Al 1 men 2'nin köbeytindisi 2 keten. Endi 200'ü 20'a kossak 220. Al 220'ni tağı da 2'ni kossak. Neticemiz 222 keten. Осы сияқты келесі өрнекті талдайық. 111 мен 3-тің көбейтіндісін табу үшін 111-ді разрядты қосылғыштарға жіктейміз. Шыққан қосындыны санға көбейту үшін қосылғыштардың әр қайсысын санға көбейтеміз. 100-ді 3-ке көбейтсек 300, 10-ды 3-ке көбейтсек 30, ал 1 мен 3-тің көбейтіндісі 3 кетен. Көбейтінділердің мәндерінің қосындысы 333'ге тен. Енді келесі өрнектің мәнін табайық. 111 мен 4-тің көбейтіндісін табу үшін 111-ді разрядты қосылғыштарға жіктейміз. Шыққан қосындыны санға көбейту үшін әрбір қосылғышты 4-ке көбейтеміз. Яғни 100 мен 4-тің көбейтіндісі 400'ге тен. Ал 10 мен 4-тің көбейтіндісі 40'ға тен. Және 1 мен 4-тің көбейтіндісі 4 кетен. Шыққан мәндерді қосамыз. Нәтижеміз 444-ке тең екен. Енді 111 мен 5-тің көбейтіндісін табайық. 111-ді разрядты қосылғыштарға жіктеп, олардың әр қайсысын 5-ке көбейтеміз. Нәтижеміз 555-ке тең. Балалар, бұл есептерді орындау арқылы 3 tambalı sandı, 1 tambalı sanga köbeytüdü bekittiñdir. Sonmen balalar, bugünkü sabahta keseden tıs ausşa köbeytüdü jäne bölüdü orındadıñdar. Osımen bugünkü sabağımız ayaqtaldı. Sau bolıñdar.
Hello, boys and girls. I hope you are doing well and ready to study. Today, our theme is preferences. In today's lesson, you will revise the structure like plus verb plus ing. Watch the video, do the tasks, and play the game. Like plus verb plus ing. Балалар, ағылшын тілінде like, ұнату етістігімен сөйлем құрастырғанда, одан кейін етістік ing қосымшасымен келеді. For example, I like planting flowers. Мен гүлдерді отырғызғанды жақсы көремін. I like painting the tree. Мен ағаштың суретін салғанды ұнатамын. I like cleaning the house. Мен үйді тазалағанды ұнатамын. Now, boys and girls, watch the video and be ready to do the task. It's green classroom day today. Who likes planting flowers? Me, miss. I like painting too. Oh. What about you, Daisy? I don't like painting, but I like cleaning. Daisy, give me the green paint, please. Here you are. Oops! Sorry, miss. Oh? Now we've got a very green classroom. Boys and girls, put the pictures in the correct order and then match them to the speech bubbles. Are you ready? Let's start. What picture will be the first? Right. The first is B. What about the second picture? That's picture D. That's great. What comes the next? Picture A. And the last one? Yes. It is C. Very good. Now, look at the bubbles. A. Here you are. Is it picture 1, 2, 3, or 4? That's picture 3. Very good. B. I don't like painting, but I like cleaning. Let's check your answer. That's picture number 2. Great. C. Sorry, miss. And the last one. It is green classroom day today. Who likes planting flowers? Great. That's picture number 1. You did a great job. Now read and choose. 1. She likes planting flowers. Lily or Daisy? Right, that is Lily. 2. She likes painting. Lily or Daisy? Correct, that's Lily. She likes cleaning. Great, you are right. That's Daisy. Well done job, guys. Let's continue. Now listen to the dialogue and be ready to answer the questions.
Hello, Berik. Hi, Gulnar. What do you like doing in your free time? I like going to the gym. What about you? I like going shopping with my mom. Shopping? That's boring. No, it isn't. It is very interesting, and we like buying new clothes very much. Okay. What else do you like doing? I also like cooking. That's great. What are the children talking about? They are talking about their free time. What does Berik like doing in his free time? He likes going to the gym. What does Gulnar like doing in her free time? She likes going shopping and cooking. Now let's evaluate ourselves. If you have all the three correct answers, you will get that ice cream. That's so beautiful. If you have two correct answers, then you will get this ice cream right in the middle. If you have only one right answer, don't worry. This ice cream is for you. That's also delicious. Now it's time to play the game. Click on the words in the right order to make a sentence. Let's start. I like riding my bike. I like riding my bike. Do you like reading books? Do you like reading books? Well, let's continue. They don't like playing the drum. They don't like playing the drum. She likes learning English. She likes learning English. Boys and girls, today you have revised the structure like plus verb plus ing, watched the video, done the tasks, and played the game. Now the lesson is over. Goodbye. Have a wonderful day. Төртінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, цифрлық сауаттылық, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме оқушылар. Бүгінгі сабақтың тақырыбы табиғаттың таңғажайып құбылыстары. Зат есімнің септелуі. Бүгінгі сабақта зат есім септіктерінің атын, сұрақтарын, олардың жалғауларын білесіңдер. 26-шы жаттығу. Берілген мәтінді оқимыз. Табиғаттағы өзгерістердің барлығы табиғат құбылыстары деп аталады. Жер бетіндегі ауаның
bir yerden ikinci yerge ausuğu jel dep ataladı. Jer betinen ava jogarı köterilip, salkındap, şoğurlanıp, bultka aynaladı. Bultu kuraytın ısoak tamşılar birigip, jerge jağmur bolup jawadı. Kısta biyiktegi su tamşıları katıp, muz tüyürşügün tüzedi. Olar jabısıp, karga aynaladı. Jer betindegi avanın bir jerden ikinci jerge ausuğu kezinde su tamşıları bir-birine ükelip, elektrilenedi. Oñ jäne teris zaryattar bir bult pen ikinci bulttıñ arasına, bult pen jerdiñ arasına taraladı. Jer betinde elektr ağını payda boladı. Ol bizge nayzağay türinde körinedi. Okuşlar mätinne turalı boldı. Tabiğat kubulstarı turalı boldı. Bul jerde jeldiñ, bulttıñ, jañbırdıñ, kardıñ jäne nayzağaydıñ payda boluı turalı bildik. Endi sendergä tapsırma. Karamen jazılgan sözlerge sıraq koyamız. Jer sırağı ne? Jerden neden? Yağni jerden bu jerde den degen jalğau jalğanıp tur eken. Kelesi jerge nege? Ge degen jalğau jalğanda sırağı da özgerdi. Bultka kanday sıraq koyladı? Nege? Bult degen sözge ka degen jalğau jalğanıp tur. Kelesi bulttı neni? Buğan t degen jalğau jalğanıp tur eken. Kelesi jattıguğa nazar audaramız. Berilgen mätinni okuymız. Aldımen suraktarga akböken degen sözdü koyamız. Al olay bolsa mätinni okuduk. Okup bolsak osu mätinni katesiz köşiremiz. Endi tekserip körek. Akböken şölge öte tözimdi, äri jüyrük esti januar. Akbökenni kiyek dep de ataydı. Olar sağatına 60-70 şakırım jıldamdıkpen uzak jügüretin görünedi. Akbökenniñ koregi ösimdik. Köz aylarında kök şöptiñ koru mol bolsa da jusanmen korektenedi. Sebebi onun kuramında iştegi ziyandı kurtlarda joyatın zattar var. Mine kiyiktirdin özün özü emdeui tabiqattın olarga bergen tamasha kasiyeti. Okuşlar mätinne turalı boldı? Akböken turalı boldı. Endi osı akböken sözüne sırak koyamız. Akböken sırağı ne? Bu yerde jalğau bar mı? Jalğau jok. Kelesi söz akbökenni neni? Al jalğau di eken. Kelesi akbökenniñ neniñ? Bu yerdegi jalğau niñ eken. Bularda septik jalğauları deymiz. Olay bolsa erejemen tanısayık. Sölimdegi sözlerdi bir-birmen baylanstıru üçin jalganatın jalgaularды септик jalgauları деп атайды. Kazak tilinde 7 септик бар. Атау, ілік, барыс, табыс, жатыс, шығыс, көмектес. Зат есімнің септик jalgauları арқылы өзгеруін зат есімнің септелуі дейді. Мына оқушылар зат есімнің септик жалғаулары туралы білдік. Енді сендерге септиктер мен олардың сұрақтары және жалғауларымен танысайық. Атау септик сұрақтары кім, не? Бұл жерде жалғауы болмайды екен. Келесі ілік септик сұрақтары кімнің, ненің?
Жалғаулары нің-нің, дың-дің, тың-тың. Бар септік. Кімге, неге, қайда? Ға-ге, қа-ке. Табыс септік. Сұрақтары кімді, нені? Жалғаулары ны-ні, ды-ді, ты-ті. Жат септік. Сұрақтары кімде, неде? Жалғаулары да-де, та-те. Шығыс септік. Кімнен, неден? Жалғаулары нан-нен, дан-ден, тан-тен. Көмектес септік. Кіммен, немен? Жалғаулары мен, бен, пен. Оқушылар, енді сіндерге тапсырма. Осы жеті септіктің сұрақтары мен жалғауларын есте сақтаңдар. Енді дәптерімізге көшіріп жазамыз. Жазып болсақ, 29-шы жаттығуды орындаймыз. Адам және табиғат сөздерін жеті септікте септейміз. Уақыт кетті. Септеп болсақ, тексеріп көрейік. Атау септік. Сұрақтары кім, не? Адам, табиғат. Ілік септік. Кімнің, ненің? Адамның, табиғаттың. Бар септік. Кімге, неге? Адамға, табиғатқа. Табыс септік. Кімді, нені? Адамды, табиғатты. Жатыс септік. Кімде, неде? Адамда, табиғатта. Шығыс септік. Кімнен, неден? Адамнан, табиғаттан. Көмектес септік. Кіммен, немен? Адаммен, табиғатпен. Оқушылар, енді 30-шы жаттығу. Әр қатардағы артық сөздерді табамыз. Және олардың неліктен артық екенін дәлелдейміз. Тау текенің, көбелектің, бақаға, қаздың. Ал оқушылар, осы жерде қай сөз артық деп ойлайсыңдар? Ол бақаға екен. Себебі бұл барс септігінде тұр. Ал қалған сөздер ілік септіктегі сөздер екен. Енді екінші қатарда кемпір қосақты, русанды, түлкіні өрмекшімен. Бұл жердегі артық сөз өрмекшімен. Себебі ол көмектес септікте тұр. Ал қалған сөздер табыс септігінің сөздер екен. Қарлығаштан, қара торғайға, жаңбырдан. Бұл жердегі артық сөз қара торғайға барс септігінде тұр. Ал қалған сөздер шығыс септігінде тұр екен. Оқушылар, бүгінгі сабақта біз нені білдік? Зат есім септіктерінің атын, сұрақтарын, олардың жалғауларын білдіңдер. Сабақ осымен аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бір бағыттағы қуып жету қозғалысына берілген есептер, қозғалыс графиктері. Бүгінгі сабақта бір бағыттағы қуып жету қозғалысына берілген есептерді теңдеу құрып шығарасыңдар. Екі дененің қозғалыс сызбаларына қараңдар, олар нені білдіретінін және формулаларды түсіндіріңдер. Бір бағытта қуып жету қозғалысы кезінде жақындау жылдамдығы жылдамдықтардың айырмасына тең.
Бір-біріне қарама-қарсы қозғалыс кезінде жақындау жылдамдығы жылдамдықтардың қосындысына тең. Ал бірінен бірі қарама-қарсы екі бағытқа қозғалыс кезінде қашықтау жылдамдығы жылдамдықтардың қосындысына тең. Үшінші тапсырма. Мотоциклшілердің арақашықтығы 50 км. Біріншісі сағатына 40 км, екіншісі сағатына 50 км жылдамдықпен қозғалды. Қанша уақыттан кейін екіншісі біріншісін қуып жетеді? Есепте екі мотоциклшінің қозғалыс жылдамдығы белгілі және бастапқы арақашықтық белгілі. Жақындау жылдамдығы жылдамдықтардың айырмасына тең болғандықтан 50 мен 40-тың айырмасын тауып аламыз. Айырманың мәні 10-ға тең. Демек, жақындау жылдамдығы сағатына 10 км-ді құрайды. Жақындау жылдамдығы сағатына 10 км болса, 50 км болатын бастапқы арақашықтықты жүріп өтіп, алдыңғы нысанды, яғни алдында кетіп бара жатқан мотоциклшіні қуып жету үшін қанша сағат жұмсаған? Ол үшін 50 мен 10-ның бөлінісін анықтап алдық. Нәтижесінде мотоциклшінің алдындағы мотоциклшіні 5 сағатта қуып жеткенін білдік. Немесе шешуін бірден 50-ді 50 мен 40-тың айырмасына бөліп, бірден өрнек түрінде шығарып алуға болады. Жауабы 5-ке тең. Жауабын оқимыз. Екінші мотоциклші бірінші мотоциклшіні 5 сағаттан кейін қуып жетеді. Төртінші тапсырманы орындаймыз. Бұл есепті алгебралық тәсілмен шығарамыз, яғни теңдеу құрамыз. Автокөлік пен автобустың арақашықтығы 60 км. Автокөлік сағатына 70 км жылдамдықпен, ал автобус сағатына 50 км жылдамдықпен жүрді. Егер олар дәл осындай жылдамдықпен қозғалатын болса, автокөлік автобусты қанша сағаттан кейін қуып жетеді? Есепте қуып жету жылдамдығы белгісіз. Сондықтан да X-пен белгілеп аламыз. 60 км, яғни бастапқы арақашықтық белгілі, сондықтан 60 км деп жазып аламыз. Бір бағыттағы қуып жету қозғалысының жылдамдығын табуға болатын өрнек құрамыз. 70 пен 50-дің айырмасы түріндегі өрнекті құрып алдық. Автобус пен көліктің бастапқы арақашықтығын табуға болатын 70 пен 50-дің айырмасының X-ге көбейтіндісі түріндегі келесі өрнекті құрып алдық. Осы өрнектердің сандардың көмегімен күрделі теңдеу құрып теңестіреміз. 70 пен 50-дің айырмасының X-ге көбейтіндісі 60-қа тең түріндегі күрделі теңдеуді құрдық. Күрделі теңдеуді қарапайым теңдеуге өрнектеп аламыз. 70 пен 50-дің айырмасы бұл бірінші көбейткіш, X белгісіз екінші көбейткіш. 70 пен 50-дің айырмасын анықтаймыз. 20 мен X-тің көбейтіндісі 60-қа тең. Белгісіз көбейткішті анықтау үшін көбейтіндінің мәнін белгілі көбейткішке бөлеміз. Соның нәтижесінде 3 санын алдық. Демек, көлік автобусты 3 сағаттан кейін қуып жетеді. X-тің шешімін орнына қойып, теңдеудің дұрыстығын тексереміз. 5-ші тапсырма. Арманның көк сызық және Әлияның қызыл сызық қозғалыс графигіне қараңдар. Арманның жолдың бастапқы 2 минутындағы жылдамдығын анықтаңдар. Келесі 3 минутта ол не істеді? Әлия қозғалысты қанша уақыт кеш бастады? Әлияның жолдың алғашқы 2 минутындағы жылдамдығын анықтаңдар. Қозғалыс сызығы неге 7 мен 12 минут аралығында уақыт осымен параллель жүреді? График бойынша сұрақтар құрастырыңдар. Графикте көлденеңнен сәуле сызылған, яғни уақыт осы берілген,
Al tığınen sızılgan sәуле бул жүрүлгөн жол, ягъни аракашыктык өсү. Алды мен көлденден сызылган сәуленин бойунан бирлик кесиндер ретинде неше тор көздө таңдап алган тиимди. Ол үчүн биз 2 тор көздө таңдап аламыз. 2 тор көз 2 минут аралыкты көрсөтөдү. Ягъни 2 цифр мен 4 цифрнын аралыгы 2 тор көз 2 минутту көрсөтөдү. 4 пен 6 цифрнын аралыгындагы 2 тор көз 2 минутту көрсөтөдү. Солай жалгасын табады. 2 тор көз 2 минутту көрсөтсө, 1 тор көз 1 минут уақыт аралыгын көрсөтөдү. Ал тигинен сызылган сәуледе, ягъни ара кашыктык өсүндө бирлик кесиндер ретинде bir tor közde tañdap alamız. Her bir tor köz 100 metr aralıktı körsetedi. Sızbada kök tüspen armanın kozgalıs grafigi, al kızıl tüspen əliyanın kozgalıs grafigi berilgen. Eseptin sırağına jawap bereyik. Arman 2 minutta kanşa metr jol jüredi? Arman 2 minutta 300 metr jol jürgen. Kelesi 3 minutunda Arman ne istegen? Kelesi 3 minutunda sızbağa karaymız. Kozgalı sızbası köldenden sızılgan sәулемен paralel. Endişe Arman osu 3 minut aralığında demalgan, yani kozgalıs bolgan jok. Ayaldadı. Al Aliya Armandan кейін неше минут кеш шыққан? Санаймыз 1, 2, 3, 4, 5. Демек Әлия Армандан 5 минут кеш шыққан. Жолдың бастапқы 2 минутында Әлия қандай арақашықтықты жүріп өткен? Алғашқы 2 минутында 1 минут, 2 минут, 500 метр арақашықтықты жүріп өткен. Осы 500 метр ара қашықтықты қандай жылдамдықпен жүріп өткен? Ол үшін 500 бен 2-нің бөліндісін табамыз. Әлия минутына 250 метр жылдамдықпен қозғалған. Қозғалыс сызбасында неліктен 7 мен 12 минут аралығында сызылған түзу көлденен сызылған түзуге параллель берілген? Бұл уақытта 7 мен 12 минут аралығында 5 минут аралық бар. Ендеше осы 5 минут аралықта Әлия да, Арман да аялдаған, яғни бұл уақытта қозғалыс болмаған. Берілген сызбаға тағы да қандай сұрақтар құрастыра аласыңдар? Мынандай сұрақтар құрастыруға болады. 2 минутта Arman 300 metr jüretin bolsa, Arman'nın kozgalıs jıldamdığı neşege teñ? Nemese, osu kozgalıs barısında Arman barlığı kanşa minut ayaldadı? Nemese, Әлия мен Arman birge otırıp, kanşa minut demaldı dep, suraktar kurastıruğa boladı. Sabağımızda kortındılayımız. Bir bağıtta куб жету қозғалысына берілген есептерді арифметикалық және алгебралық тәсілмен шығардыңдар. Қозғалыс графигін оқыдыңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Hello dear children, I'm glad to see you back. Today's lesson is Natural Phenomena. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі кезекті сабағымыздың тақырыбы – табиғи құбылыс. In today's lesson, we are going to learn new words, then learn the grammar, can, and finally, we will do some tasks. Балалар, бүгінгі сабақта тың сөздерді игереміз, кейін can модальді етістігін меңгереміз. Сондай-ақ, бірнеше жаттығымен сабағымызды бекітеміз.
Dear children, do you remember our previous lesson? Look at the screen, please. Look at these gaps. Try to unscramble these letters. Take your time. Dear children, are you ready? Well, let's check. At night, you can light a fire and spy on the night. Dear children, the same? Good job. Keep going then. Dear children, try to be more active and try to get more points. Балар сабақ барысында белсенді болып, көп ұпай жинауға тырысыңыздар. Dear children, now we are going to learn new words. Please repeat after me and write them down. The first word, flood. Flood. Су тасқыны. Avalanche. Avalanche. Көшкін. Thunder and lightning. Thunder and lightning. Күн күркіреуі және найзағай. Hail. Hail. Бұршақ. Tornado. Tornado. Торнадо. Storm. Storm. Дауыл. Dear children, now we are going to watch a video. Watch carefully and try to do the task. Look and listen. A loud noise and a bright light in the sky when there's a storm. Thunder and lightning. Now you answer. When a lot of water covers an area of dry land. Flood. A strong wind that spins round and round very fast. Tornado. A ball of snow that is coming down a mountain very fast. Avalanche. Dear children, was it interesting? Good job. So, make up three sentences using new words. For example, there was an avalanche. Dear children, next task is, look at the screen. There are some short dialogues. Read carefully and match the short dialogues to these words. So, take your time. Dear children, are you ready? Let's see your answers. What was the light and noise? Don't worry, dear. Go back to sleep. Thunder and lightning. Number two. What did you see? I saw a big ball of snow rolling down the mountain. Avalanche. Number three. We couldn't get out of the house. Why not? There was water everywhere. Flood. The first one. And then what happened? Small balls of ice fell from the sky. Hail. Dear children, are you active? How many correct answers have you got? Well done. Keep going then. Dear children, now it's time for the grammar. I'm going to explain you the modal verb can. Балалар, мен сіздерге ережені түсіндіремін. Мұқият тыңдайық. Dear children, what is can? We use the modal verb can
to show your ability and to ask for and give the permission. Балалар, can модальды етістігін өзіңіздің қабілетіңізді көрсету үшін сондай-ақ рұқсат беру, сұрау жағдайында қолданамыз. How are we going to make the sentence? Look, there are subjects plus can plus main verb. Балалар, көріп отырғаныңыздай, мына есімдіктің барлығына can модальды етістігі бірде қолданылады. For example, I can cook. Яғни мен тамақ пісіре аламын. How about the negative form? As you can see, subject plus can't plus main verb. Көріп отырғаныңыздай, есімдік кетеді, кейін cannot, яғни болымсыз түрі, қысқартылған түрі can't plus main verb негізгі етістік. I can't cook. Яғни мен тамақ пісіре алмаймын, қолымнан келмейді. How about the interrogative form? If you want to make a question, you are going to swap the places and you should put the modal verb can on the first position. Сұрақ жасау барысында мына модальды етістік бірінші орынға келеді. Демек, can you cook? Сен тамақ пісіре аласың ба? So, the short answers are yes, I can. No, I can't. Is it clear? Have you written? Good job. Dear children, look at the sentences, please. As you have noticed, there are some emojis. So, your task is to complete with modal verbs. Take your time. Dear children, are you ready? Let's check. Listen carefully. Can I go skiing at the weekend, Dad? No, you can't. There was an avalanche in that area this morning. Miss, can I leave early? Yes, you can, but only if the rain stops. Can I stay in the tree house? No, you can't. There is thunder and lightning outside. Mom, can I go out? No, you can't. It's snowing. The roads are dangerous. Dear children, how many correct answers have you got? Wow, you are out of the world then. Keep going. Dear children, look at the screen, please. There are some sentences. Your task is to read carefully and match. Мұқият оқып, бір-бірімен байланыстырыңыз. Dear children, are you ready? Let's see your answers. Number one, you can't use the computer because there is no electricity. Number two, you can't walk in the street because there is a flood. Number three, you can't go swimming because there is a storm. And finally, the fourth one, you can't go skiing because there was an avalanche. The same? How many correct answers have you got? Perfect. I love the way you answer. Dear children, next task is to read carefully and check the mistakes. Балалар, мына сөйлемдер қатемен берілген. Дұрыстайық. Dear children, let's compare your answers. Number one, I can swim. Number two, she can ride a bike. Number three, can you play soccer? Number four, he cannot or can't speak foreign language. And finally, the fifth one, she can't eat 20 cakes. Well, how many correct answers have you got? Wow, you are the smartest one. Dear children, were you active? Perfect. Балалар, белсенді болдық па? Керемет. In today's lesson, we have learned new words. Then, we have learned the grammar. K,
can, and finally we have done some tasks. Dear children, today's lesson is over. See you next time. Goodbye. Бесінші сынып оқушылары, Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, математика, Қазақстан тарихы, жаратылыстану, дүниежүзі тарихы, ағылшын тілі, информатика және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін берел қорғандары тақырыбын жалғастырамыз. Бүгінгі сабақта берел қорымынан табылған археологиялық ескерткіштер негізінде сақтардың қолданбалы өнері мен дүниетанымын сипаттайсыздар. Балалар, өткен сабақта біз сіздермен берел қорымының құрылысымен таныстық. Және қорымның сақ дәуіріне жататын басқа да қорғандардан ерекшелігін анықтадық. Қане еске түсірейік, берел қорымының ерекшелігі лақат жер бетінен барынша тереңдетіп қазылған екен. Мәйітті саркофагта жерледі. Сондай ақ обада мәйітпен бірге бірнеше жылқы көмілген екен. Лақат асты мәңгі тон қабатынан тұрғандықтан жылқылар мен мәйіттің ұзақ уақыт бұзылмай сақталғандығы. Сондай ақ мәйіттер бальзамдалған. Балалар, берел қорымы теңдессіз олжалар мекені болып табылады. Бұл жерден табылған археологиялық олжалар сақтардың қолданбалы өнері мен дүниетанымы туралы құнды ақпарат береді. Нөмірі 11-ші обадан табылған олжаларға саркофагта жерленген екі адамның мәйіті, яғни ер адам мен әйелдің мүрдесі, сондай-ақ жылқылардың денелері табылды. Бұл жерде ерекшелік саркофаг екі бөліктен тұрады. Бірінші бөлігінде мәйіттер жерленсе, екінші бөлігінде ағаштан, металдан жасалған ыдыс-аяқтар және қару-жарақтар табылған екен. Сондай-ақ қорымнан алтыннан жасалған әшекей бұйымдар, грифон мүсіні және әсем безендірілген ат әбзелдері және тағы басқа аң стилінде жасаған қолданбалы өнер туындылары көптеп табылды. Берел қорымынан әбзелдері сән салтанатпен әсем безендірілген жылқы сүйектері табылды. Берел жылқыларының басына таутеке мүйізді ғажайып қыран бейнесіндегі маска тағылған. Сақтар әсем безендірілген жылқылар көсемді ата баба аруағы мекендеген көк аспанға салтанатты түрде жеткізеді деп сенді. Тарих атасы Геродот сақтардың күнге табынып, оған құрбандыққа жылқы малын шалғанын жазған. Бұның мәні құдайлардың жүйрігі күнге, жануарлардың жүйрігі жылқы лайық дегенге сай келеді. Енді балалар, Геродоттың мәліметін археологиялық қазба деректері қалай растайды екен анықтап көрейік. Сақ құдайлардың ішіндегі құдіреттісі күн құдайы деп есептейді. Сондықтан жылқыны ең жүйрік жануар ретінде құрбандыққа шалды. Берел обаларынан жылқылардың сүйектері табылды. Жылқылар мәйітпен бірге көмілген. Олардың денелері шірмес үшін тоң қабаттарына жерлеп, үстін қайыңның тоз қабығымен жапқан екен. Ал сақтарда дүниедегі өмір әрі қарай о дүниеде жалғасады деген сенім болды. Сондықтан жүйрік жылқы есін тезірек басқа өмірге жеткізеді деген сеніммен әсем атабзелдермен безендіріп бірге көмген. Енді балалар, берел қорғаны туралы бейне жазбаға назар аударыңыздар.
Балалар, бейне жазбадан көргендеріңіздей, Берел қорғанынан көп деген жәдігерлер табылды. Соның ішінде ерекше бұйым балқарағайдан ойып жасалған өнер туындысы грифон мүсіні. Грифон құс басты, жыртқыш денелі, қос мүйізді, қос қанатты болып келеді. Көне грек жазбаларында сақтарды алтын қорыған грифтер деп те атаған. Бұл мүсін жерленген адамның үлкен билік иесі болғанын тағы бір мәрте дәлелдейді. Обалардан табылған тағы бір үлкен жәдігер ол ер тоқымның қалдықтары. Сақтардың өнері туралы құнды ақпарат береді. Ер тоқым ол ішін малдың жүнімен толтырған екі тоқма жастықша. Ерлердің үстінен шиден тоқылған қалқан қойылған. Нөмірі 10-шы обадан табылған ер тоқымда грифон аңды талап жатқан сюжеттік композиция бейнеленген. Ат әбзелдердегі аңдардың басым бөлігін бүркіт, грифондар, арқар, балық бейнелері құрайды. Мүйізді маска киген қанатты жылқының бейнесі бар ер тоқым аппликациясы сақтарда бізбен кестелеу ісінің дамығандығын көрсетеді. Балалар, сондай ақ сақтар ат әбзелдерін өрнектеуде жұқа ақ алтынды пайдаланған. Ғалымдардың айтуынша, сақтар ақ алтынды бұдан 2500 жыл бұрын өндіре алған екен. Сондай ақ сақтардың обаларда қыш құмыралар табылған болатын. Олар қоңыр минералды бояумен салынған көркем суреттермен ерекшеленеді. Берел қорымынан табылған түрлі аң үлгісіндегі әшекейлер ерекше сәнді болып келеді. Ат әбзелінде кездесетін өрнектер мен үлгілерге қыран тұмсық, көк бөрі, бұлан мүйіз, жылқы мойын әшекей, алтынмен қапталған жылқының басына орнатылған таутеке мүйізі, грифон, самұрық, қошқар мүйізі және тағы басқа өрнектерді жатқызамыз. Балалар, бүгінгі таңда мемлекеттік рәміздер өрнектерінде сақ қорғанынан табылған заттардың көрінісі бейнеленген. Атап айтатын болсақ, мемлекеттік елтаңбада қыран мен таутеке мүйізі пырақ, ою өрнектер бейнеленген. Сондай ақ көк туымызда қыранның бейнесі желбіреп тұр. Елордамызда бой көтерген Қазақ елі монументінде самұрық құсы орнатылған. Ол Қазақстанның дамуы мен өсуінің белгісі болып саналады. Енді балалар, бүгінгі тақырыптан алған білімімізді пайдаланып, тапсырма орындайық. Алғашқы тапсырмамыз Берел қорымынан табылған жәдігердің атауын табыңыз. Енді балалар, дұрыс жауапқа назар аударайық. Берел қорымынан табылған жәдігерлер, біріншісі ер тоқым, екіншісі саркофаг, үшіншісі грифон мүсіні болып табылады. Енді екінші тапсырмаға көшейік. Сұрақтарға сәйкес жауапты анықтаңыздар. Қане балалар, тапсырманың жауабын өздеріңіздің жауабымен сәйкестендіріп көріңіздер. Жылқылар қалай әсемделген? Жауабы жылқылардың басына маска кигізген. Таутеке мүйізі көсемнің сүйікті атының басына кигізілуі мүмкін. Жылқының безендірілген ер тұрмандары қандай ақпарат береді? Жауабы ат әбзелдерінің әшекейлері аң стилінде жасалды. Ол сақтардың наным сенімін білдірді. Келесі, неге жылқыны есімен бірге жерлеген? Жауабы, мәйітті ата-баба аруағы әлеміне жеткізуші жүйрік жылқы болғандықтан бірге жерледі. Жерлеу ғұрпы сақтардың дүниетанымын қалай сипаттайды?
Жауабы, о дүниедегі өмірге сенді. Ата-баба аруағына сейінді. Көктегі күн құдайын атабынды. Шығу тектерін аңдармен байланыстырды. Өте жақсы балалар, тапсырманы дұрыс орындадыңыздар деп ойлаймын. Балалар, бүгінгі сабақта сіздер Берел қорымынан табылған археологиялық олжалар арқылы сақтардың дүниетанымы мен қолданбалы өнерін сипаттадыңыздар. Берел қорымынан табылған олжалар бүгінгі таңда тарихымызда ерекше орын алады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Ахмет Байтұрсынұлының егіннің бастары мысал өлеңі. Бүгінгі сабақта көркем шығармадағы кейіпкерлер портреті мен іс-әрекеті арқылы образын ашасыз. Оқушылар, образ және кейіпкер образы жайлы өз түсінігімізді қалыптастыра кетейік. Экранға назар аударайық. Көркем шығарма өмір айнасы. Образ кескін кейпі, мінез құлқы, іс-әрекетімен тұтас көрінген, әрі толық жинақталған, дараланған тип. Кейіпкер образы мінезінен, іс-әрекетінен және сөзі арқылы анықталады. Алғашқы тапсырма, оқушылар, өзіміз көріп тұрғандай, мысал өлеңде кездесетін жағымды және жағымсыз қасиеттерді іріктеп жазыңыз. Сіздерге арнайы кесте көрсетілген, яғни бірінші жағымды қасиеттер, екінші жағымсыз қасиеттер. Сіздерге сәттілік тілеймін, дұрыс жауап береді деген сенімдемін. Оқушылар, тапсырманы орындап болсақ, ұсынылған жауаппен өз жауабымызды салыстырып көрейік. Жағымды қасиеттер адамның бойынан табылатын адамгершілік, кішіпейілділік, мейірімділік, жағымсыз қасиеттер тәкапарлық, көралмаушылық, қызғаншақтық және жалқаулық. Жағымды қасиеттер, яғни адамның бойындағы жақсы қасиеттер, адамгершілігі мол, кішіпейіл, мейірман жан, хәкім Абай айтқандай толық адам бола алады. Ендеше мысалды түсіну үшін келесі тапсырмаға зер салыңыздар. Шығармадағы дәнсіз бидай мен дәні толық бидай сипатын салыстыра отырып, өз көзқарасыңызды жазыңыз. Үзінді, бірінші үзіндіге назар салыңыздар. Бастарын дәнге толған төмен салып, бидайлар бейне тағзым етіп тұрды. Екінші үзінді, жалғызақ бір бидай тұр көкке қарап, бейне бір жалғыз өзін көпке балап. Сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, тапсырманы орындап болсақ,
ұсынылған жауап пен жауаптарыңызды бірге салыстырайық. Бірінші үзінді бойынша бастарын дәңге толған төмен салып, бидайлар бейне тағзым етіп тұрды. Яғни, кеудесі дәңге толы бидай өзін жаратқан иесіне алғысын білдіріп сыйынып тұр. Кеудесі дәңге толы бидай ол білімді адам. Білімді адам әрқашан кішіпейіл, мейірімді болып келеді. Екінші үзінді бойынша жалғыз ақ бір бидай тұр көкке қарап, бейне бір жалғыз өзін көпке балап. Дәнсіз бидай тәкәппарланып, көкке қарап, кекірейіп тұр. Дәнсіз бидай өргөкірек, айналасын менсінбейтін адам кейпінде бейнеленген. Кішіпейіл және тәкәппар адам образын Ахмет Байтұрсынұлы аталған мысал өлеңінде дәні толы және дәнсіз бидай үлгісінде көрсеткен. Келесі тапсырмаға зер салыңыздар. Берілген үзінділерді көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып, кейіпкер іс әрекетін анықтаңыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсақ, экрандағы нұсқамен өз жауабымызды салыстырып көрейік. Экранға назар аударыңыздар. Өлеңнен үзінді. Қалп емес тәкәппарлық данышпанның тұтынба бұл мінезді балам дейді. Дұрыс жауабы тұтынба. Келесі өлеңнен үзінді. Бидайлар басы толық иіліп тұр. Дән берген қожасына сыйынып тұр. Дұрыс жауабы иіліп, сыйынып. Басында бұл бидайдың дәні болмай, кекірейіп көкке қарап бүлініп тұр. Елде көп бұл бидайдай адам дейді, тәкәппар оны халық жаман дейді. Дұрыс жауабы кекірейіп көкке. Сіздерді дұрыс жауап берді деген сенімдемін. Келесі тапсырмаға зер салыңыздар. Егіннің бастары мысал өлеңіндегі кейіпкер образына қатысты қорытынды жасаңыз. Сіздерге мысал өлең бойынша кесте берілген. Кейіпкер, портрет, кейіпкердің ең маңызды үш әрекеті, кейіпкер образына қатысты өз көзқарасыңды екі-үш сөйлеммен білдіріңіз. Кейіпкерлер әке, бала. Оқушылар, тапсырманы орындап болсақ, экрандағы нұсқамен өз жауаптарыңызды салыстырыңыздар. Кейіпкер әке, портрет орта бойлы, жүзі жылы, көзінде мейірімділік тұнып тұрған жан. Кейіпкердің ең маңызды үш әрекеті кейіпкер әке бойынша. Бірінші, егіншілікпен айналысады. Екінші, балаға кішіпейілділік пен тәкәппарлықты ажыратуға үйретеді. Және үшінші, білімді болуға, тәкәппар болмауға шақырады. Кейіпкер әке бойынша кейіпкер образына қатысты өз көзқарасыңызды екі-үш сөйлеммен білдіріңіз. Кеудесі дәңге толы, білімді адам жақсы мен жаманды ажырата алады. Ондай адамдар өз бойынан байқалған жағымсыз қасиеттерді жөндеуге тырысады. Ал кейіпкер бала бойынша портрет білімге құштар, көзінде оты бар жас бала. Әкесімен бірге егін алқабын аралауы,
екінші көкке қараған бидайды аңғаруы, және үшінші әкесінен көкке қарап кекірейіп тұрған бидайдың себебін сұрауы. Үшінші өз көз қарасымызды білдіретін кейіпкер бала бойынша сөйлем. Бала бойындағы құлшынысын байқауға болады. Бала өзінің білмеген дүниесін үйреніп білуге жаны құштар. Оқушылар, сіздердің жауаптарыңыз да дұрыс болды деген ойдамын. Бүгінгі сабағымызды қорытындыласақ. Бүгінгі сабақта көркем шығармадағы кейіпкерлер портреті мен іс-әрекеті арқылы образын аштыңыз. Біз болайық дарынды, туған елге қадірлі, оқу оқып білім ал, тура бастап жолыңды. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ондық бөлшектерді координаттық сәуледе кескіндеу. Бүгінгі сабақта сіз ондық бөлшектерді координаттық сәуледе кескіндеуді үйренесіз. Ал енді ондық бөлшекті жай бөлшекке немесе аралас санға айналдыруды қарастырайық. Неке 0.3 деген ондық бөлшекті көріп тұрмыз. Оны жай бөлшекпен 10'dan 3 деп жазуға болады. Ал енді 0 бүтініміз қайда кетті деген сұрақ туады. Әрине ол 10'dan 3-тің алдында жасырын түрде 0 бүтін болып тұр. Бірақ біздің білуімізше, кез келген санға 0-ді қоссақ, ештеңе өзгермейді. Сондықтан 0 бүтінді жазбауға болады. Жай ғана 10'dan 3 деген жай бөлшек шығады. Келесі 6 бүтін 100'ден 7. Әрине аралас санға айналдыратын болсақ, бүтін бөлігі мінекей 6-ға тең, және үтірден кейін біз 100'ден 7-ні көріп тұрмыз. Неге 100'ден 7? Себебі үтірден кейін 2 цифр көріп тұрмыз, және 100'дің де 2 нөлі бар. Сондықтан бөлшек бөлігіне 100'ден 7 деп жай бөлшекті тіркеп жазамыз. Сонда 6 бүтін 100'ден 7 деген аралас сан шықты. Келесі 13 бүтін 10'дан 8. Енді балалар байқасаңыздар, ондық бөлшектің оқылуының өзінде де бізге бір көмек бар. 13 бүтін 10'дан 8. Яғни бүтін бөлігі 13-ке тең, 10'дан 8 деп тұрғанымыз бөліміне 10 жазылады, алымына 8 жазылады деген сөз. Енді кей жағдайларда бөлшек бөлігіне назар аударуымыз керек. Себеп ол қысқаруы мүмкін. Айталық біздің жағдайда 10 мен 8-ді 2-ге қысқартуға болады. Олай болса қысқартайық. Алымында бөлімінде 2-ге бөлсек, 13 бүтін 5'ден 4 шығады екен. Келесі 22 бүтін 1000'нан 123. Неге біз оны 1000'нан 123 деп оқимыз? Себебі үтірден кейін 3 цифр тұр, және 1000 деген санның да 3 нөлі бар. Сондықтан бүтін бөлігі 22-ге тең болады, бөліміне 1000 жазылады, сонда алымына 123 жазылады. 22 бүтін 1000'нан 123 деген аралас санға айналдырдық. Келесі 8 бүтін 1000'нан 3. Бұл жерде де 1000'нан 3 деп бөлшек бөлігінің оқылу себебі үтірден кейін 3 орын тұр. Яғни 3 цифрді көріп тұрмыз. Ал 1000 деген санның да 3 нөлі бар. Осыны ұмытпаңыздар. Аралас санмен сонда 8 бүтін 1000'нан 3 деп жазылады. Келесі 5 бүтін 100'ден 75. Бұнда да 100'ден 75-і оқиымыз, себебі үтірден кейін 2 цифр көріп тұрмыз, және 100 деген санның да 2 нөлі бар. Сондықтан бүтін бөлігі мінекей 5-ке тең, бөліміне 100 жазылады, алымына 75. 5 бүтін 100'ден 75 деген аралас санға айналдырдық. Қысқартатын болсақ, 75-ті де 100-ді де 25-ке бөлуге болады. Өйткені 25 75-тің және 100-дің ең үлкен ортақ бөлгіші. Сонда қысқартатын болсақ, 5 бүтін 4'ден 3 шығады. Ал енді балалар, ондық бөлшектерді
Координаттық сәуледе кескіндеуді үйренейік. Алдымен еске түсіріп алайық, координаттық сәуле дегеніміз не еді? Ол нөлден бастап шексіздікке дейін жалғасып, оның бойында бірлік кесінділерге бөлінген сәулені айтамыз. Неге бізде 0 мен 1-дің арасын алайық? Біз айттық, 0 мен 1-дің арасын біз бірлік кесінді дейміз. Ал енді алдымен қарап алайық. 0 мен 1-дің арасында неше бөлікке бөлінген кесіндер көріп тұрмыз? Санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Яғни 0 мен 1-дің арасы 10 бірдей бөлікке бөлінген. Олай болса балалар, мына бір кесініміз, яғни бір қадамымыз нешеге тең? Әрине, 10-нан 1-ге тең болады. Себебі мен бір қадамды 10-ға бөліп тұрмын. Немесе ондық бөлшекпен біз білеміз, 0 бүтін 10-нан 1 деп жазуға болады. Ол дегеніміз балалар, 0-ден бастап әр қадам аттаған сайын мен 0 бүтін 10-нан 1-ден қосып отырамын деген сөз. Жақсы, олай болса, мына анықтемізден бастайық. Ол үшін санайық. Но 0 болса, әр қадамымызға 0 бүтін 10-нан 1-ден қосайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Яғни 0 бүтін 10-нан 1-ден 7 рет жүретін болсам, ол 0 бүтін 10-нан 7. Жазық қойық. А нүктесінің координатасы 0 бүтін 10-нан 7-ге тең болады. Шынымен де қарайық. 0-ден үлкен, бірақ 1-ден кіші. Ол 1-ге жақын болып тұр, сондықтан 0 бүтін 10-нан 7. Келесі енді реті бойынша бұны қарастырайық. Бұнда дәл сондай әдіспен 0-ден бастап санайық. 1, 2, 3, 4 қадам. Ал 4 қадам 0 бүтін 10-нан 1-ден аттайтын болсақ, 0 бүтін 10-нан 4-ке тең болады. Жазық қойық. Б нүктесінің координатасы 0 бүтін 10-нан 4-ке тең. Келесі C-ға қараймыз. Бұнда да балалар қарайық. 0 бүтін 10-нан 1-ден 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 қадам аттаймыз. Ал 9 қадамды 0 бүтін 10-нан 1-ден есептейтін болсақ, 0 бүтін 10-нан 9 шығады. Сонда C нүктесінің координатасы 0 бүтін 10-нан 9-ға тең. Соңғы D нүктесі қалды. Бұнда балалар қателес кетпеге, D бізде 1 мен 2-нің арасында тұр. Және 1 мен 2-нің арасы да дәл сондай 10 бірдей бөлікке бөлінген. Бұнда да 0 бүтін 10-нан 1-ден аттап жүреміз. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5. Яғни 0 бүтін 10-нан 1-ден 5 қадам аттайтын болсам, 0 бүтін 10-нан 5 болады. Сонда 1 бүтінге тағы да 0 бүтін 10-нан 5-ті қосам, 1 бүтін 10-нан 5. Немесе 1,5 деп айтуға болады. Сонда D нүктесінің координатасы 1 бүтін 10-нан 5-ке тең болады. Келесі, тағы да бір координаттық сәуленің бір кесегін аламыз. Яғни 3-ден бастап 9-ға дейінгі бір аралықты алып тұрмын. Осымен жұмыс істеп көрейік. Бұл жерде 3 пен 4-тің арасы бірлік кесінді. Біз айттық. Енді осы бірлік кесініміз 1, 2-ге бөлінген. Демек балалар, біз осы әр қадамымызды 0 бүтін 10-нан 5 деп аламыз. Не үшін? Жазайық. Айттық қой, 1 бірлік кесінімізді 2 бөлікке бөліп тұрмыз. Демек, ол 2-ден 1-ге тең. Немесе қарапайым сөзбен айтсақ, жартысына тең. Ал осы 2-ден 1-ді қалайша біз ондық бөлшекке айналдыра аламыз? Ол үшін жай бөлшектің негізгі қасиетін еске түсірейік. Алымын да бөлімін де 1-дей санға көбейтетін болсақ, онда бөлшегіміз өзгермейді. Сондықтан мен алымын да бөлімін де 5-ге көбейтемін. Не үшін? Себебі бөлімінде 10 шығу керек. Жазайық. Сонда 10-нан 5 шығады. Ал біз білеміз, бөлімі 10, 100, 1000 және тағы сол сияқты сандарға тең болса, ол бөлшекті ондық бөлшек түрінде жазуға болады. Олай болса жазайық. Ондық бөлшекпен 0 бүтін 10-нан 5 болады екен. Сонда балалар, мына бір қадамымыз 0 бүтін 10-нан 5-ке тең. Олай болса бастайық. Реті бойынша адам бастаймыз. Мінекей, 6 мен 7-нің арасы дәл сондай 2 бірдей бөлікке бөлінген. Және біздің айтуымыз бойынша бір қадамымыз 0 бүтін 10-нан 5-ке тең. Демек, 6-ға 0 бүтін 10-нан 5 қадам тағы да қоссақ, жай ғана 6 бүтін 10-нан 5 болады екен. Бұл біздің А нүктеміздің координатасы. Келесі реті бойынша Б-ға қарайық. Б бізде 7 мен 8-дің қақ ортасында орналасқан, оны 7,5 деп айтуға болады. Немесе ондық бөлшекпен 7 бүтін 10-нан 5. Жазып қояйық.
B'nin tüyesinin koordinatası 7.15. Келесі енді C-ға қараймыз. C бізде 3 пен 4-тің ортасында орналасқан және бір қадамымыз 0.5-ке тең. Сонда 3 пен 4-тің арасы 3.5 немесе 3.15. Жазып қояйық. C нүктесінің координатасы 3.15. Енді соңғы D нүктесі қалды. Ол бізде 5 пен 6-тың арасында орналасқан және өздеріңіз біліп тұрғандай 5.5 болады. Немесе қарапайым тілмен 5.5 деп айтамыз, е? 5 пен 6-ның тура ортасын. Жазық бойы қалай болса, D нүктесінің координатасы 5.5-ке тең. Келесі соңғы мысалымыз. Біз координаталық сәуленің бір кесегін алдық, ол 5 пен 10-ның арасы. Осымен жұмыс істеп көрейік. Алдымен біз бірлік кесіндіміз неше бірдей бөлікке бөлінген табамыз. Мысалы, 5 пен 6 ол бізде бірлік кесінді. Енді қарайық, екеуінің арасы 1, 2, 3, 4 бөлікке бөлінген. Олай болса, мен бірлік кесіндіні, яғни 1-ді 4-ке бөліп жатырмын. Демек, бір қадамымыз 4-тен 1-ге тең болады екен. Ал бізге ондық бөлшек керек. Сондықтан, жай бөлшегімізді ондық бөлшекке айналдырайық. Ол үшін біз айттық, бөлімінде 10, 100 немесе 1000 деген сияқты сандар болу керек. Ал бізде 4 тұр. Қалайша 4-ті 10-ға немесе 100-ге айналдыруға болады? 10-ға біз келтіре алмаймыз, е? Сондықтан 25-ке көбейтейік. 25-ке көбейтсек, алымында бөлімінде 25-ке көбейтіп, сонда 100-ден 25 деген жай бөлшек аламыз. Ал енді бөлімі 100 болғаннан кейін, оны оңай түрде 0.125 деген ондық бөлшекке айналдыруға болады. Демек, бір қадамым 0.125-ке тең екен. Олай болса, реті бойынша адам бастайық, е? Сонда балалар, мен әр қадам бойынша жүрген сайын 0.125-ден қосып отырамын. Яғни 1, 2, 3. Яғни 3 рет 0.125-ден жүрсем, ол 0.175 болады. Е? Сондықтан 5-ке тағы да 0.175 қосатын болсақ, А нүктесінің координатасы 5.175. Келесі реті бойынша бізде Б келеді. Б-нікі тіптен оңай. 6-ға бір қадам қосамыз. Ал біздің бір қадамымыз 0.125. Сонда Б нүктесінің координатасы 6.125 болады. Келесі С-ға қараймыз. Бұнда да дәл соған ұқсас. 8.1-ге бір рет 0.125-ден қосамыз. Сонда C нүктесінің координатасы 8.125. Соңғы нүктеміз ол бізде D болады. Енді қарайық балар. D деген, ойлап қарайықшы балар, 7 мен 8-дің дәл ортасында орналасқан. Немесе дәл дейтін болсақ, 7-ге 1, 2 қадам 0.125-ден жүреміз. Бір рет жүрсек ол 0.125, ал екі рет жүрсек 0.150. Сонда D нүктесінің координатасы 7.150, немесе ереже бойынша соңындағы нөлді алып тастайтын болсақ, 7.15 болады екен. Осымен балалар, бүгінгі сабақта біз ондық бөлшектерді координаттық сәуледе кескіндеуді үйрендік. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар!